өртегендер, жарғандар бұлардың барлығы да деструктивті яки дәстүрлі емес діннің өкілдері ғой. Салафиттер бүгінде әскери техниканы құрауға да қауқары жетеді. Пейнтбол тоқтатайық па елдегі? Пейнтбол бұл кәдімгі әскери дайындықтың алғашқы тәжірибесі. Ұстаймыз қолымызда, былай ұстап тұратын адамдар да бар. Осыныңмен реттеу мүмкін бе? Мектепте хиджабты кіргізбеді десе, мини-юбка кигенді неге кіргізесіңдер? Енді қалай теңестіреміз қоғамды? Адамдар шын мәнінде Бердаев айтқандай тең емес, тең бола алмайды. Олардың басын қалай улауға болады? Бірінші кезекте қаржы шығар деп ойлаймын, қаражат. Ақша. Ақша. Алматының дүкендерін тонап бүлдіргендер мародер емес пе сіздіңше? Қыстың күні жұп-жұққа аяқ киіммен жүр. Келесі президент кім болады айтыңызшы? Жаңа реформалар, жаңа адамдар келеді билікке. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, құрметті көрермен. Нартай Аралбайұлы YouTube каналында кезекті сұхбат. Бүгінгі біздің спикеріміз Талғат Жафьянов, әлеуметтану ғылымдарының кандидаты. Қош келдіңіз, әке. Жағдайыңыз қалай? Жақсы, аман есен. Жақсы. Қалыптамыз. Құрметті ағайын, біз бүгін елдің әлеуметтік жағдайы туралы аз кем сөйлесеміз. Негізінен біздің бүгінгі сұхбатымыздың тақырыбы бұл діни радикализм. Дін деструктивті дін өкілдері деген сөздерді айтамыз. Біз бұл сөздерді көп қолданамыз. Кейде адамдар осының байыбына да бармай жатады, әйтеуір айтып алсақ болды. Оның бәрін бір террористердің санына сапына қосып жіберуге дайын тұратын адамдар да бар. Біз осы түсініктерді қашанғыдай елдің халықтың осы саладағы сауатын арттыру үшін пайдаланатын боламыз. Ең бірінші мына нәрсені сұрай кетейін. Деструктивті діни ағым өкілдері дегенді ресми органдардан көп естідік осы Алматы оқиғасында, және діни радикалдар деген сөзді де біз көп айтамыз. Бұлардың бәрі көшеге гранатомет алып шығып автоматпен адам ататындар ма, әлде жоқ па? Бұлардың сыртқы келбеті қалай болады? Біз мынау өзіміздің адам, мынау кәкай аналары екен деп ажырататындай. Рахмет. Нартай, бұл жерде мен кішкене бір кіріспе сөйлеп кетсем, рұқсат болса, бір оговорка дейді ғой. Біз екі мәселені айтып кетсем деп тұрмын. Біріншіден, жаңа сіз дұрыс айттыңыз, әлеуметтану күші ретінде бұл мәселеге қарап жатырмын. Мына социология әлеуметтанудың өзінің дін әлеуметтану деген бағыты бар. Сонымен қатар менің айналысатын тағы бір бағытым, қызығатын бұл дін антропологиясы деген бағыттар. Мен дін мәселесіне осы дін әлеуметтану, дін антропологиясы тұрғысынан жаңағы бүгінде талдау жасап жүрген мамандардың бірі. Бұл мына көрермен үшін ақпарат. Екінші бір мәселе, бүгінгі мен айтатын көп дүниелер ол менің бұған дейінгі қазіргі атқарып жатқан жұмысымның тәжірибесі, соның негізінде жаңағы алынған материалдардың негізінде жасалады. Яғни қорытындылар, бұның барлығы эмоциямен айтылмайды немесе ойдан шығарылмайды. Жақсы келістік. Көбінесе менің өзімнің жаңағы осы өңірлерді аралаған кезде бірнеше жылдар бойындағы этносаралық қатынастар саласында жаңағы мониторинг талдау жұмыстарында болдым, зерделеу жұмыстарында. Міне қазір бірнеше жылдар бойы діни ахуалды талдау саласында қызмет атқарып жатырмын. Сондықтан айтатын бүгінгі дүниелер осы нақты материалдарға негізделген жаңағы әңгіме болады. Жақсы, бізге сол керек. Енді біздің сауал. Діни радикал дегеніміз кім? Деструктивті дін өкілдері дегеніміз кім? Сұрақты өте дұрыс қойдыңыз. Жаңағы бұны мынау деструктивті дін өкілі, мынау деструктивті дін емес өкілі деп айтудың өзінде үлкен жаңағы даулы пікірлер де жатыр. Себебі біз бұған дейінгі аралықта ешбір нормативтік құжатта болсын, иә, саяси үлкен деңгейде деструктивті діни ағым деген ұғымға біз әлі анықтама берген жоқпыз. Деструктивтіліктің параметрлері қандай? Қандай критерийлер бойынша біз олар деструктивті деп айтамыз? Ол адам өлтіру ма? Жаңағы немесе басқа да қылмыстың түрлерін жасау ма? Психологиялық қысым жасау ма? Материалдық қандай да бір жаңағы зиян келтіру ма? Міне осы тұрғыдан бұл мемлекеттің алдында, қазіргі құзырлы органдардың алдында тұрған міндеттердің бірі. Дегенмен жаңағы сіз айтқан деструктивті діни ағым, діни радикал топтар дегендерді біз көп жағдайда ресми түрде қолданып жүрміз. Оны сол қолдана береміз. Қолдана береміз. Оның жаңағы мынандай мемлекет тарапынан анықталған ғылыми әдістемелік немесе саяси қандай да бір анықтамасы қабылданбаса да біз соны пайдаланып жүрміз. Дегенмен қазіргі мынау соңғы оқиғаларды алып қарайтын болсақ, бұл саяси экстремизм.
ең бірінші кезекте біз осыны айтып алуымыз керек. Әрине, ең алдымен ол бейбіт түрде басталды. Өте орынды талаптар қойылды. Әлеуметтік проблема бізде қордаланып қалған. Әлеуметтік проблемаларды шешудің көбі ол саяси шешімдерге тәуелді. Сондықтан әлеуметтік талаптар бірте-бірте саяси талаптарға ұласып кетті. Ол да заңдылық. Дегенмен осы бейбіт шерудің бүкіл жаңа картинасын бұзған ол деструктивті жаңа топтар болды. Олар ең алдымен мен айтарым, ол саяси экстремистік топтар. Осылардың қызметінің аясында, жаңағы бүліктің аясында діни радикал топтар құрал ретінде пайдаланылды. Демек, сіздің мына сөзіңіз бар. Ланкестер арасында деструктивті діни топтардың да болғандығы анықталып отыр дедіңіз, Алматы туралы айтқаныңызды. Демек, Алматыда оқ атқандар, өртегендер, жарғандар, бұлардың барлығы да деструктивті яки дәстүрлі емес діннің өкілдері ғой. Дұрыс қой? Бүлік шығарғандардың барлығы, жаңағы барлығын біз түгел діни топтар деп айта алмаймыз. Жаңа айттым ғой, бүлікшіл топтар, саяси түрлі экстремистік топтар. Ішінде мүмкін анархистер де бар. Мүмкін жаңағы эмоциямен еріп жүргендер де бар, иә, ол да бізде жоқ емес. Бұзақылық жасап жүргендер. Бірақ осылардың ішінде қатысушы субъектілердің ішінде діни топтардың екі түрін біз талдаудың барысында анықтап отырмыз. Яғни оны біз мынау бізге түскен ашық ақпарат көздеріндегі материалдар, міне соларға жасаған контент талдау дейді, визуал талдау, соның негізінде анықтап отырмыз. Олардың біреуі жаңағы мен жазғандай ол псевдосалафилік топтар. Салафиттер ме? Салафиттер. Біреуі таблиғшылар. Біреуі таблиғшылар. Енді салафиттерді болды, болмады деген сияқты әңгімелер бар. Бірақ салафиттердің өзінің жаңа белгілері бар, қандай да бір осы белгілеріне қарап отырып анықтайтын болсақ, ол мынау Батыс Қазақстан облысының территориясында ұсталған жаңағы қару-жарақ, жаңағы тон алған заттар тиіп келе жатқан көліктегілер, олар салафиттердің өкілдері. Сол сияқты Алматы облысының территориясында ұсталған деструктивті топтарда салафиттік топтар деп айтуға негіз бар. Көп жағдайда назарға ілінген таблиғшылар болды. Таблиғшылар жалпы бұл дағуатшылар дейміз, иә, бұл мына ханафилік, матрудилік бағыттың өкілдері, диабант мектебінің өкілдері деп аталады. Бұл мына Пакистан, мына Индияның территориясында өте кең таралған мектеп, жалпы диабандизмнің бүгінде 15 мыңнан астам мектебі бар деп айтады әлем бойынша. Соның ішінде негізінен осы Азия елдерінде көп тараған. Талибан қозғалысын барлығымыз білеміз. Бұл да диабант мектебінің өкілдері. Міне осы диабандизмнің бір бағыты ретінде ол таблиғшыларды алып қарауға болады. Біз енді бұл жерде сарапшылар әртүрлі пікірлер айтады. Таблиғшылар олар пацифистік ұйымдар дейді. Яғни бейбіт сүйгіш, жаңа ешқандай күш көрсетуге, қару-жараққа, әскери жаңағы құрылымдарға баруға тағы басқаға бұлар қарсы деп айтады. Иә, пацифистік, бейбітшілікті жақсы көреді. Соны насихаттайды. Тек қана дағуатшы ретінде Алланың сөзін ғана жеткізіп жүрген насихатшылар деп айтады. Алайда мынау көрініс, соңғы көрініс олардың ең бірінші кезекте осы күш көрсету негізінде қандай да бір хаос жасауға, сондай-ақ жаңағы ислами бағыттағы мемлекет құруға деген талпыныстарын да көрсетеді. Енді бұл жерде ислами дегеніміз халифат құру. Халифат құру. Халифат құру. Енді бізде қазір қарасаңыз, міне деструктив топтар олар қайдан пайда болды? Салафиттердің осынша әрекет жасау мүмкін емес, таблиғшылар мүмкін емес деп таң қалып жатқандар бар. Жерден жеті қоян тапқандай. Шын мәнінде алып қарайтын болсақ, салафиттердің де соғысу тактикасы, тәжірибесін болғандығын, бұған дегенде шабуылдар ұйымдастырғанын біз білеміз. Иә, қаншама терактілер болды. Осы терактілерді алып қараңызшы. Тіпті Астанада болған терактінің 2011-де ма, болған терактінің өзін алып қарайтын болсақ, ұлттық қауіпсіздік департаменті жанында жарылды. Бұл электронды бомба жарды. Бүгінде біз салафиттерді білеміз, көп жағдайда бұлар мынау немен ұялы телефонды жөндеумен де айналысып жатыр, иә. Былайша қараған кезде техникалық салаға өте бейім болып келеді. Екіншіден мына көлік саудасы, автобөлшектер саласындағы салафиттер саны өте көп. Бүгінде сарапшылардың пікірлеріне сүйенетін болсақ, салафиттер бүгінде әскери техниканы құрауға да қауқары жетеді. Бір потенциал бар. Онан кейін мынау өңірлерді аралаған кезде мониторингтердің барысында біз
жаңағы әр түрлі сарапшылық ортамен де тұрғындармен де кездесіп. Сол жерде анықталған ақпараттардың біреуі бізде мынау шахталар, өрнектер бар ғой әр түрлі жаңағы Қарағанды облысында, батыс шахтарда. Не осында взрывник боп, я жарғыш боп істейтіндердің ішінде салафиттер бар. Яғни, былайша алып қарағанда, бизнес-боп. Иә. Қазіргі таңда салафиттерді егер жұмылдыратын болса, олардың жаңағы электронды бомбалар жасауға да, әскери техниканы құрап шығуға да, жарылғыш заттарды іске қосуға да барлығына тәжірибесі бар. Сондай-ақ, біз өзіміздің сол өңірлерге шыққан сол жұмыстардың барысында бұған дейінгі біраз бірнеше жылдар бұрында мынау Ақтөбеліктерге теракті болған кезеңде де, онан кейінгі жағдайларда да Алматыда да бірнеше рет болды бұған дейін. Соны байқап қарасақ, салафиттердің бұған дейін әскери дайындық лагерлерін ұйымдастыру бастамалары өте көп болған. Мынау Ақтөбе облысының территориясында, мына Арал мен Түйсетін жерлерінде жергілікті құзырлы органдар олардың патхоз формасында ашық қойған сондай лагерлерін анықтап, оның көзін жойды. Сол сияқты Жамбыл облысының территориясынан таулы аймақтарда Қырғызстанмен шекараласатын ол жерлерден анықтады. Яғни таң қалатын жағдай жоқ шын мәнінде. Немесе анау Алматыдағы террорист 2016-та Руслан Күлікбаевты алып қараңыз. Жалғыз өзі автоматпен қанша адамды қырып шықты. Не осы жерде бір мынандай мысалды келтіріп кетуге болады. Руслан Күлікбаевты біз жаңағы әлеуметтік портретін шығаруға тырыстық талдаған кезде. Бұл кім жалпы деген? Сонда бір ерекше құбылыс бұл әскерге бармаған адам. Әскери соғысу тактикасы жоқ. Әскерилердің маңында жүрмеген, тирға бармаған. Бірақ ол пейнтклубта пейнтбол ойнаған. Көрдіңіз бе? Сен мына жерде бір та жаңа айтқан мысалды келтірсек, мына күшті құрылымдарда істейтін таныстарым бар. Солармен бірде әңгімелесіп отырған кезде айтады. Екі отряд бардық дейді. Жаңа пейнтбол ойнап, біраз тактика, жаңа жаттығу жұмысын жасап көрейік деп. Енді бөлініп ойнай бербек, кішкентай балалар келді дейді, оқушылар. Пейнтбол ойнап жүрген. Ағай, біздермен ойнайсыңдар ма деп. Содан теңбе-тең бөліндік те пейнтбол. Біз кезек-кезек ойнадық дейді. Аналар бала, мыналар кәдімгі тәжірибелі. Тәжірибелі, жаңағы қару ұстап жүрген жігіттер. Иә, қару ұстап жүрген, жаңағы осындай операцияларға қатысып жүрген, алдын қатарда жүргендер. Сонда екі топты да жаңағы балалар ұтып кетеді кезек-кезек. Содан таң қалады, неге деп. Жаңа командирлер ойланды дейді, бұл неге олай. Сонда біздің күшті құрылымдар бір-біріне белгі беріп, тығылып, жаңағы немен бұйрықпен тағы басқа мен ақырын шыға берген кезде оқушылар жүріп ата береді екен. Тоқтамай жүгіріп-жүріп ата береді, сөйтіп жүріп жеңіп кетеді. Руслан Күлікбаевтан соны көрдік біз. Көшеге шықты да, емін еркін қаншама полиция жайратып тастады, жалғыз өзі. Яғни бұл да бар. Мына аңшылыққа шығып, сол жерлерде ақбөкендерді атып, сол арқылы дайындық жүргізген, әскери далалық дайындық жүргізген жағдайлар да болған. Ақтөбенің мына резерватында ақбөкендерді сақтайды. Сол жерлерде ондай фактілер болған. Бұны енді құзырлы органдар сол кезеңге анықтады. Яғни осы сияқты бұл біз білетін ғана дүниелер. Жақсы. Ақбөкенді атуға болмайды дейміз, жарайды, бұл бөлек. Қысқа нұсқа сұрай кетейінші, пейнтболды тоқтатайық па елдегі? Пейнтболды тоқтату қажет емес, бірақ пейнтбол... Ана балалардың миын улап тастайтын болса, дайын күш қой? Әрине. Пейнтбол клубтарын қадағалауға алу керек. Демек ол бар құзырлы орындарға айтып, пейнтбол деген ойын болмай шықты ғой сіздің сөзіңізге қарасаң? Пейнтбол бұл кәдімгі әскери дайындықтың алғашқы тәжірибесі. Онан кейін мынау аңшылық... Ойын деп қойып, тамаша тәжірибе жинатай беруге болады ішінде дейсіз ғой. Аңшылық қауымдастықтарды оны да бақылауға алу қажет. Сонымен мына егерлер деп айтамыз ғой, далалық жерлер. Қорықшылар. Иә, қорықшылар мынау сол Ақтөбенің территориясында. Онан кейін мына Алматының жаңағы іргесінде, Алатаудың түбіндегі осы қорықшыларда олар да салафиттердің қолынан қаза тапты білсек, иә, осыған байланысты мен ұмытпасам екі жағдай болды. Салафиттердің қолынан қаза тапқан. Ол салафиттер сол далалық жағдайда жаттығу жұмыстан жүргізіп жүрген салафиттер. Сондықтан қорықшыларды да көбейту арқылы далалық елді мекендерді де бақылауға алу керек. Патхоздар, жаңа күдікті патхоздар, жаңағы Арал құмның маңындағы ұйымдасқан патхоз, ол ешқандай суы жоқ жер, шөбі жоқ жер. Міне осындай күдікті болғаннан кейін жергілікті билік бірден анықтап оның көзін жойған. Яғни тіпті күдік тудырмас үшін сол құрылыс материалдарының өзін Алматыдан алдырған тікелей. Жақсы. Мына нәрсені сұрайын ендеше.
Biz endi мынадай пикир бар ғой. Алматыға келген ланкестер, бұлар шетелде дайындалған деген ресми пикір айтылды. Бұл туралы сіздер жазып кеттіңіз. Басқа елдерде проекциялану мүмкіндігі жоғары дедіңіз. Және сіз жаңағы мамандармен бірге, әріптестеріңізбен бірге террористердің әлеуметтік портретін жасай аласыздар. Алматыда болған ланкестердің әрекеттерін көрдік. Жарды, атты өлтірді, одан бөлек сарбаздардың басын кесіп алып кетті. Басын кесіп алды, тіпті дарбазаларға іліп қойыпты деген пікірді де біз жақын таныстарымыздан естідік, білдік. Осы портретке қарайтын болсаңыз, бұлар қай елде дайындалуы мүмкін? Енді адамды өлтіру, басын кесіп алу дегенді кинодан көргенде артқа қарап көреміз ғой, батылымыз жетпейді. Әрине. Енді мына жақтан келгендер дайындығы. Бұл жерде енді деректерді біз қарадық, біраз материалдарды. Бұл жерде енді мынау Индиядан келген адам бар. Таблиғшылардың өкілдерінің ішінде Индиядан келген. Паспортындағы скриндарын, оған қойылған мөрлерді барлығын қарап отырсақ, оның бір қатар уақыттарда Тәжікстанның территориясында болғандығын көруге болады. Одан кейін Ауғанстан территориясы, яғни оңтүстік Азия мен Орталық Азия елдері деп айтуға болады. Жалпы мына таблиғи жамағат диабандизм жаңа айттық қой, бұл Пакистан территориясында негізгі ошақтары. Индияның территориясында кейін таралған. Ауғанстан қазіргі таңда диабандизмнің негізгі орталығына айналды, иә, үлкен күшке билікті алып отыр. Енді біз жалпы бұл жерде тағы бір мәселеге назар аударуымыз керек. Бізде Орталық Азия елдерінің өзінің ортақ ұстанымы жоқ екен осы төңіректе. Дін саласындағы саясатында да кішкене алшақтықтар бар, кейбір келіспейтін тұстары. Сонан кейін діни ұйымдарға қатысты баға берулер әртүрлі. Мысалы үшін жаңағы Қырғызстанды алып қарайық. Таблиғи жамағат ұйымы барлық елдерде, Орталық Азияның барлық елдерінде тыйым салынған, бірақ Қырғызстанда тыйым салмаған. Таблиғи жамағат Шанхай ынтымақтастық ұйымында да, мынау неде де, ТМД елдерінде де тыйым салынған, соның несі құжаттарында. Бірақ сол Шанхай ынтымақтастық ұйымына да, ТМД-ға мүше болып отырған Қырғызстан оларға тыйым салмаған. Бүгінде сол диабандизмнің өкілдері, соның ішінде таблиғшылар олар жақта салтанат құрып жатыр, қарапайым айтқанда. Мысалы үшін біз міне осы 2000 мешіттерде бастаймын деген пікір бар. Иә, 2021-дің осы күзінде барып келдік біз, қысқа тақау. Байқағанымыз Қырғызстандағы мешіттердің жартысына жуығында таблиғшылар бас имам қызметін атқарып отыр. Немдеркі. Және диабандизмнің жалпы жағымды бейнесін қалыптастыруға тырысқан, Орталық Азияға бағытталған сондай әрекеттерде сол территориядан жүзеге асып жатыр. Міне, осы жерде біз бір ортақ ұстанымға келуіміз қажет бұл жерде. Жақсы. Жаңасы диабандық дегенді біраз айтып қалдыңыз ғой, енді көрерменге түсіндіре кетейік, қараңыз. Кейін қойылатын сұрақ еді, енді қазір реті келіп тұр. Сіз айттыңыз, бізде қызметіне тыйым салынған жа таблиғи жамағат ұйымы және біз қауіптеніп отырған диобандық ханафиліктің басқа да топтары көрші елдерде салтанат құрып отыр деп, Ауғанстан мен Пәкістанмен олардың байланысы болуы мүмкін екенін де айттыңыз. Енді мен діндар емеспін, бірақ біз көпшілігімізге мынандай пікір қалыптаспаған. Ханафи десе, біз бірден ойымызға мешіттерде айтылатын ханафи мазхабы деген түседі. Сосын айтамыз, бұл енді дұрыс қой, енді біздің дәстүрлі діни ағымымыз, өзіміздің мазхабымыз ғой деп қауіптенбейміз. Мына жерде диобандық ханафилік дегеніміз екеу екі түсінік болу керек. Аражігін ажыратыңызшы. Өйткені ертең келіп диобандық ханафи бөліміндеміз келіңдер десе, көпшілігіміз ойлауымыз, ханафи деген сөз бар, дұрыс екен ғой бұл деп. Диабандизм мектебі жалпы диобандық ханафилік дегеніміз, диабандизмнің өзі сол ханафилік бағыттың мектебі ғой, бұл мектептердің біреуі. Міне оның өзі ең бірінші кезекте мына мұсылман жамағаттарын өз елдерінде басқыншылықпен келген жаңағы колонизаторлардан азат ету мақсатын, сол идеологияны жүргізіп келген. Яғни ағылшындардан жаңағы азат ету деген сияқты, иә, осындай идеология. Немесе Ауғанстанда американдықтардан азат ету деген сияқты. Яғни бұл диабандық мектептің ерекшелігі бұл жалпы әскери, саяси доктринаға негізделген жаңағыдай саяси ислам деп айтуға болады. Яғни ханафилікті саясиландырған, азатты ұлт азаттыққа қарай жаңа бейімдеген осындай форма. Бұның аясында жалпы мұсылмандардың басын біріктіру, ұлт азаттыққа шақыру, соның негізінде ары қарай кезекте әділетті деген, батыстың қоғамынан тазартылған деген
жаңағы исламдық бағыттағы мемлекет құру, халифат құру идеясы жатыр. Бұл жерде енді консерватизм өте көп, фундаментализм өте көп. Ал енді біздің ханафилік бағытқа келетін болсақ, оның мазмұны мүлде басқа. Бізде біздің дәстүрлі мұсылмандық жолымыз ретінде бұл біздің мешіттеріміз олар мәдени кеңістікте ғана қызмет атқарады. Рухани мәдени кеңістікте ол саясатқа араласпайды. Зайырлықтың құндылықтарын құрметтейді, нормаларын сақтайды. Жалпы біз бұл жерде бір нәрсеге назар аударуымыз керек. Мазхаб дегеннің өзі, ханафилік мазхаб дейміз. Бұны теологтар мазхабты ол діни құқықтық мектеп деп айтады. Енді бұны социологиялық тұрғыдан алып қарайтын болсақ, мазхаб деген исламның келген жеріне, соның климатына, ландшафтына, табиғатына, оның шаруашылық экономикалық ахуалына бейімделген формасы. Сол жердің халқының мәдениетіне бейімделген формасы. Яғни біздің қазақ жеріне келген ислам осы жердің мәдениетіне бейімделген, осы жердің менталитетіне, шаруашылық экономикалық жағдайына бейімделген. Сондықтан ханафиліктің өзі әртүрлі болады. Мысалы үшін қай ортаға барды, қандай мәдениеттің ортасына кірді. Мысалы үшін біздегі жағы жұма сайын жеті шелпек пісіру дегеннің өзі бұл да қазақтың дәстүрімен бірге қайнасып кеткен ерекшелік қой ханафиліктің, біздің қазақтың мұсылмандық жолының ерекшелігі. Міне осы сияқты. Әрбір ханафилік бағыт ұстанып отырған халық болса да, оның өзіндік осындай ерекшеліктері бар. Және дәстүрлі мұсылмандық жол. Дәстүрлі дегенді біз тек қана ол оның дәстүрмен байланысы бар деп ғана айтпауымыз керек. Дәстүрлі дегеннің әртүрлі параметрлер, белгілері бар. Дәстүрлі мұсылмандық ол нені көрсетеді? Ол біріншіден сол халықтың келген кезеңде мәдениетіне енерінің алдында ол оның мәдениетін жоққа шығарып жою үшін келген жоқ. Ол бірте-бірте ыңғайласып қарым-қатынас үйлесім нүктесін тапты сол. Сол жерден бастап оның тарихи өмірі басталады. Ғасырлар бойы ары қарай жалғасады, иә. Сәйкесінше сол келген ислам сол ерекшеліктерге бейімделді де қоғам қойнауындағы, сол қоғамдағы әртүрлі әлеуметтік институттар бар. Отбасы институты, білім, жаңағы басқару институты дейміз. Осылардың барлығымен үйлесімді қарым-қатынас нүктесін табады. Оған қарсы шықпайды, оны жоюға тырыспайды үйлесімді. Осы арқылы үшінші белгісі пайда болады дәстүрліктің. Ол халықтың сенімі. Халық бұдан жаңағы қауіп-қатер күтпейді. Мәселе осында жатыр. Яғни біздегі ханафилік бағыт дәстүрлі мұсылмандық жол ретінде қазақтың ол қоғам қойнауында қызмет атқарып жатқан әртүрлі әлеуметтік институттардың қызметіне қарсы шықпайды. Онымен үйлесімді қарым-қатынас нүктесін тауып бірге дамиды. Міне, заңмен де қайшылыққа келмейтін, саясатпен де, жаңағы білім жүйесімен де, ғылыммен де, денсаулық сақтау саласымен де қайшылыққа келмей дамып келе жатқаны міне дәстүрлік сипатында жатыр. Жақсы. Әңгімені жалғастырамыз. Мына нәрсені сұрағым келіп тұр осы сөздеріңізден кейін. Біріншіден біздің мешіттерде дәл осылай неге көпшілікке түсіндірмейді? Бұл бірінші сұрағым. Екінші, саясатқа да басқаға да қатысы болмайды деп отырсыз ғой біздің мазхабтың. Неге онда біздің кейде уағыздарымыз саясаттың сойылын соғып кетеді? Енді бар ғой. Бар. Бар. Дұрыс айтасыз. Бұл жерде бұл мәселені де біз көп ескерттік. Жалпы бұл жерде енді екі тараптан да қате кетіп жатқан жағдайлар болды. Мысалы үшін ол қай тарапта? Билік тарапынан да, екінші мынау діни ұйымдардың тарапынан да, иә. Мысалы үшін мынау көп балалы аналардың митингілері болды, иә, шерулер. Міне осы жерде сол жағдайда одан кейін мынау Арыстағы жағдай болды, білесіз, иә. Жаңағы Шымкентке алып келген тұрғындар Шымкенттің көшесіне шығып кетті. Міне осы кезеңде жергілікті билік өкілдері медиатор ретінде имамдарды алып келді. Көрдіңіз бе? Өзінің мемлекеттің коммуникациялық функциясы бар. Халықпен, тұрғындармен қарым-қатынас орнатады. Міне осы функциясын атқара алмағандығын көрсетеді бұл. Яғни ана жақтан алып келіп, имамдарды алып келіп, мыналарды басындар деген ол дұрыс емес. Яғни бұл жерде жергілікті билік өкілдері бірінші өзінің дисфункциялық жағдайын көрсетті. Және бұл жерде өзіне тиесілі міндеттерді діни ұйымдардың өкілдерін, дін субъектілерін артып тастады. Міне осы сияқты. Құдаймен қорықтайық деді ғой. Иә, осы сияқты. Сондықтан бұл жерде сондай дүниелер бар. Одан кейін мына жергілікті аудандарда қалып қарайтын болсақ, өңірлерге шығып жүрміз. Мынау ақпараттық түсіндіру топтарына тартады имамдарды да, басқаларды да, дін мамандарды. Әрине олар жаңағы
Zayırlıkta koldap oturgandan keyin, memleket sayasatın koldap oturgandan keyin olar barat. Bırak köptegen jağı bilik ökildiri olar mindetti dep sanaydı. Şümende olar mindetti emes. Olar koğamdık uyum. Koğamdık uyum olar dini senimi kanagattandıru menen jumış jasau kerek arine. Jağı profilaktikanı jasau kerek, bırak özlerinin kizmetinin şemberinde. Birinci memlekettin jumısın atkarıp ketpeu kerek ol. Mine osın tüsündüre almay da kele jatırmız bir jağınan. Bul da ülken problemalar. Сонтан бұл жерде ара жігін ажыратып, бұны дұрыстап қою керек. Сондықтан ғой бізде мемлекет діни ұйымдардың функциясын атқарып кетеді. Кейбір жағдайда діни ұйымдар мемлекеттің функциясын атқарып кетіп жатыр. Жақсы. Бұл маңызды мәселе, өте қарапайым тілде айтқанда қашау болып кеткен мәселе, оған қазір оралатын боламыз. Біз құрметті көрермен мұқият бәріңіздің де бала-шағамыз бар, сондықтан қағаз қалам алып алыңыздар, қысқа нұсқа сауал қояйық бір екі. Siz айттыңыз ғой, кешегі болған террористердің арасында екі діни топ өкілдері байқалады дедіңіз, жа біреу сәләфилер, біреу таблиғшылар дедіңіз. Бірінші, таблиғшылардың сыртқы формасы, келбеті қандай болады? Нақтырақ сұраған кезде, балағы неше сантиметр, сақалы қанша сантиметр? Енді оны сақалын өлшеп жатқан ешкім жоқ. Бұны өлшемек болған. Қалай сақтансақ болады? Жалпы сырт келбеті анық көрсетеді оны, иә? Біріншіден ол сақал жаңағы басында чалма дейміз, ондайлар да киетіндер бар. Пакистандық үлгіде киінеді. Таблиғтардың көбінде ондай бар. Бірақ сырт келбетінің өзі былай қараған кезде біз мына діни ағымның өкілі деп айтуға кесіп айтатындай негізгі белгі емес бұл жерде. Бұл жерде енді олардың жаңағы ұстанымдары, іс-қимылдары қандай әрекеттер жасайды, міне сол мәселе сонда. Таблиғшылар бұл дағуатшылар, бұларға әрине тыйым салынды кезінде. Бұлар миссионерлік қызметпен айналысты. Жаңа көшеде жүріп, ел-елді аралап кетіп, топ-топқа бөлініп алып, жаңағы аудандарды аралап, сондай жаңағы уағыз насихаттармен айналысты. Міне, осындай жағынан да белгілері бар, байқап көруге болады. Бұлар үнемі сапарда жүр. Бірақ кейіннен миссионерлік қызметіне бәріне тыйым салынғаннан кейін бұлар тоқтады. Дегенмен жаңағы салафиттерді айттық қой, әскери соғысуға тағы басқа. Бізде мынандай жағдай болды. 2012 жылдарда мынау ішкі істер министрлігінің құрамында кім екені белгісіз бір адам дейік па, топ дейік па, өңірлердегі таблиғтарды, полицияның қызметіне қатарында жұмыс атқаратын таблиғтарды осы жақтағы күзет полкына шақырған жағдайлар болды. Өңірлерге жинақтады күзет полкына. Осы кезеңде біз бұл фактілерді анықтаған кезеңде дабыл қақтық. Жаңағы ұлттық қауіпсіздік комитетіне, генпрокуратураға да барлығын айтып, бас прокуратураға. Бұл біріншіден өте қатты күдік тудырды. Енді бұл жерден де бізбен келіспегенде мамандар болды. Олар пацифистік, олар жай ғана жүрген. А бірақ пацифистік болса, олар неге күштік құрылымда жұмыс жасап жатыр полицияның қатарында? Және жалпы полицияның қатарына діни топтар қалай кіріп кетті деген сұрақтар туындайды. Және оларды неге күзететін мына мемлекеттік ғимараттарды жаңағы маңызды деген, үкіметті, жаңағы парламентті күзететін ғимараттарға полкына неге соған ғана тартып жатыр деген. Бас прокуратураның сол кезеңдегі мәліметі де бізді қолдады. Олар жалпы халықаралық тәжірибені қарайтын болсақ дейді, салафиттердің 70% таблиғтардан шығады дейді. Яғни бұл аралық саты сияқты кезең. Яғни бұл жерден біз мынандай болжам жасадық. Егер де күзет полкында бұлар бір мезетте кіріп, бір мезетте шейхтарының тарапынан жаңағыдай патуа түссе жарындар деген бір секундта, ол бүкіл мемлекеттің басын бір мезетте шауып тастаған сияқты болады. Хаос деген сол кезеңде басталады. Енді дін туралы айтқан кезде біз Мәшһүр Жүсіптің сөзі, мына сөзін үнемі айтамыз. Діні барда ұлты жоқ, сақалы барда мұрты жоқ, теке сақал қырма мұрт, елдің түбіне сол жетер дейді. Бұл сіз айтып отырған сәләфиттердің сырт келбеті ғой. Иә, соған келеді. Мұрты жоқ, сақалы бар, балағы қысқа. Бірақ мына бір қауіпті нәрсені айтайын. Бұларда тақия деген түсінік бар. Онымен қалай күресеміз? Қатты қысып жіберсе, мен бәрінен айныдым бол деп шыға келеді. Ал мәселе осында жатыр. Бұл топ өте қатты бейімделгіш. Енді мысалы үшін біз бұл жерде салафиттерді мына екі топқа бөліп қарастырып жүрген, солай қарастырғысы келетін біраз сарапшылар да бар. Олар айтады, мына салафиттер радикал, мыналар сабырлы. Сондықтан екеуіне екі түрлі подход болу керек дейді. Мына салафиттер қудаламау керек. А шын мәнінде алып қарайтын болсаңыз, бұлардың түпкі негізі бір. Мақсат ортақ халифат құру.
Алифатта өмір сүру. Сәйкесінше олар біздің Қазақстан конституциясын, құрылымын, заңнамасын, қазақ халқының мәдениеті, салт-дәстүр, тілі дегендерді ешқайсы мойындамайды. Бірақ біреулері сол халифатқа тез жеткісі келеді, күштік жолдармен, біреулері сабырмен, бірте-бірте жаңдай реформалар мүмкін. Мүмкін мен айтар едім, үнемі айтып жүрген, демографиялық санын көбейту арқылы, демографиялық жолмен, иә, санын көбейту арқылы саяси жаңа аренада қысымшы топқа айналып, ертең конституцияны өзгертіп, соның негізінде ары қарай мынандай шешім қабылдайық деген сияқты теократиялық мемлекет құруға бастама жасау. Менің түсінігімде сабырлы радикал салафиттер деген жоқ. Салафиттердің барлығы менің түсінігімде деструктивті. Олардың біріншіден жаңағы мақсаты халифат құру, екіншіден бұлардың оқитын кітаптары да бір, шейхтары да бір, бұлардың ақидасы, дүниетаным түсініктері де бірдей. Сондықтан тіпті біз жаңағы айттық қой, таблиғтарды айттық. Салафиттер таблиғтарды мойындамайды негізі. Оларды жаңағы адасушылар деп есептейді. Аллаға серік қосушылар деп. Өйткені салафиттер мазхабтарды мойындамайды, иә? Мазхабтың өзін бұл дінге алып келген жаңалық, дінді бұзар, дінді бұзу деп есептейді. Бірақ жаңағы мына тәжірибеде, Қазақстан тәжірибесінде қарасаңыз, салафиттер мен таблиғ жамағаттың бірлесіп жаңағы бір ортада енді бірдей бір иықтіресіп болмаса да, осы компанияның, мына экстремист компанияның террористік актілерінің ішінде бірге жүрген көрге болады. Міне осы жерде сарапшылардың ішінде күдік айтқандар болды, ол мүмкін емес. Бірақ енді алып қараңыз, Ауғанстанға барып қарайық, Талибанды алып қараңыз. Талибан өзінің мақсатына жету үшін осы жолда салафиттік топтарды өзінің қарамағынан біріктіріп пайдалана алды. Тамаша тәжірибе былай қараған кезде. Иә? Өзіне жаңағы діни көзқарасы келмейтін, сәйкес келмейтін бір мақсатқа жету үшін біріктірді. Біріктірген халифат идеясы. Діни мемлекет құру, исламдық мемлекет. Міне осының аясында біз бір нәрсеге көзіміз жетті. Қазір халифат идеясының аясында әртүрлі жаңағыдай діни деструктивті исламдық бағыттағы топтардың бірігу мүмкіндіктері жоғары. Бұндай тәжірибе уақытша одақ болуы мүмкін. Бірақ мақсатына жетіп, ертең халифат құратын болса, бұлар өздерінің ары қарай кезекте қарым-қатынастарын бірте-бірте реттеп алады. Міне біздің тәжірибеде бұл байқалды. Бізде де байқалды. Алматыда да байқалды. Байқалды. Халифат құрғысы келеді екен демек бұларды. Бұл жерде енді халифат идеясы бар деп айта алмаймыз. Дегенмен жаңағы бұларды осы лаңкестікке тартқан саяси күштердің оларға сондай жаңағы мотив беруі мүмкін. Жақсы. Халифат деп айтып отырмыз ғой. Қарапайым біздің көрерменге айтайықшы, бізде енді ауыл мен қаланың қазағы да еңбектеген баладан еңкейген кәріге дейін көреді. Сондықтан егер Құдай сақтасын, сіз қолдамайсыз ғой халифатты. Болып кеткен жағдайда біз бүгінгі 22-ші жыл Қазақстанның деңгейімен қарағанда, енді объективтілік үшін айтайын, енді жоқта шығар, плюсы мен минусы қандай болады? Оның плюсы болмайды. Ол тұтастай минус. Неден айырыламыз? Біз барлығынан айырыламыз. Біздің территория екінші Ауғанстанға айналады. Яғни қараңыз, қай жағынан болсын, экономикалық тұрғыдан болсын, саяси тұрғыдан болсын. Біздің территория бұл өте тамаша плаздар. Кез келген алпауыттар үшін, кез келген халықаралық деңгейдегі саяси күштер үшін, соның ішінде қылмыстық топтар үшін де, иә. Бұл біріншіден Орталық Азия. Мына жалпы ғылымда Heartland деген теория бар. Heartland жердің жүрегі. Сол жердің жүрегі ретінде мынау үлкен мына далалық аймақтар алынады. Орталық Азияның территориясы бірінші кезекте. Соның ішінде Қазақстанның алатын орны ерекше. Қазақстанға иелік еткен мемлекет, мысалы үшін ақш тағы басқаның ықпалын күшейтуге тырысып жатқаны Орталық Азия. Бұл бірінші кезекте өзінің конкуренттері мынау Ресейді, Қытайды әлсіретудің тамаша плацдармы. Бұл әскери плацдарм, бұл экономикалық плацдарм, саяси плацдарм. Жанашып жатқан жоқ дейсіз ғой. Иә, ешкім жанашымайды Қазақстан, шын мәнінде. Қазақстан досы да, жауы да жоқ. Мәңгілік мүддесі ғана болу керек Қазақстан. Черчилль айтпақшы, иә, Англиядағыдай. Енді екіншіден экономикалық тұрғыдан бұл бай территория, иә. Бұл транзиттік территория. Азия мен Еуропаны жалғастырушы. Жаңағы саяси тұрғыдан да бұл Еуропаға да, Азияға да ықпал етудің алаңы, иә, саяси тұрғыдан. Халықаралық қылмыстық жаңағы
жүйе тұрғысынан алып қарайтын болсақ, бұл наркотрафиктің жолы, я, мысалы үшін, бұл адам саудасының тағы басқа сияқты қару-жарақ транзитінің жолдары. Сондықтан бұл жерде хаос болады толықтай. Қазақстан деген мемлекетте болмайды. Енді үйлер құлап қалса, бізде жаңағы үнемі бомба жарылып жататын болса, сіз қалай ойлайсыз? Мына солтүстікте адамдар қала ма, түгел өдері көшіп кетеді. Мына территория тек қана қақтығыстың, соғыстың алаңына айналады. Мына нәрсені сұрай кетейін. Салафиттер, салафиттерді айтып отырсыз, және оны өзіңіз суррииттер, матхалиттер, такфиршілер деп және ішінен бөліп тастайсыз. Түбірі жоқ па бұлардың сонда? Бұл не үшін қажет бұлай? Шын мәнінде бұлар осындай шартты топтарға бөлініп отыр бүгінде. Біз оны байқап отырмыз, иә? Себебі? Бұны бөлудің қажеттілігі неде дейсіз ғой, иә? Жалпы бізде қазір мынау құзырлы органдар тарапынан бұлардың қызметіне тыйым салу мәселесіне қашқалақтап отырған жағдай бар. Салафизм деген идеология дейді. Салафизм идеология. Салафизм шын мәнінде ол идеология. Біз идеологиямен күресе алмаймыз ғой. Маған бір үлкен лауазымды чиновниктің бір сондай мысал келтіргенде ол, мысалы үшін коммунизм ол идеология ғой, коммунист. Коммунизммен біз күреспейміз ғой. Мен оған өзіне қарсы сұрақ қойдым, қалай? Коммунизм ол идеология ретінде қашан тірі болады? Коммунистер бар кезде, солай емес пе? Коммунистер топтар, ұйымдар ғой, солай емес пе? Сол сияқты салафизм қашан өзекті болады біздің территорияда? Қашан тірі болады? Оны ұстанатын топтар бар кезде. Яғни біз қазір көріп тұрмыз. Ол салафизм идеологиясын кең таралып келе жатқан көріп тұрмыз. Сәйкесінше оны ұстанатын топтардың қатары көбейіп келе жатқан көріп отырмыз. Салафизм идеологиямен күресу мүмкін емес дейтіндер, салафиттерді ұйымдар ретінде дәлелдеу мүмкін емес дейді. Сондықтан оны тыйым сала алмаймыз. Бұның бәрі мен айтар едім. Мүмкін қасақан айтылып отырған әңгіме, мүмкін білмеушіліктен айтылып отырған әңгіме шығар. Бірақ қазіргі ғылыми сарапшылық ортаны алып қарайтын болсақ, сіз дін мәселелерімен айналысып жүрген, олар салафиттердің ұйым екендігін емін еркін дәлелдеп бере алады. Оның құқықтық жағынан қандай, құқықтық жағынан болсын, әдістемелік жағынан болсын, анықтап бере алады және оның деструктивтілік сипатында ажыратып бере алады. Сондықтан тыйым саламыз десек, тыйым саламыз десек қиын емес. Бірақ енді бұның тағы бір жағы ойланатын тұстары да бар. Біз тыйым салып алдық. Бірақ енді ол топтарды қалай тоқтатамыз деген мәселе. Бұл жерде енді біздің қазіргі жаппай репрессия болмайды. Жаппай репрессия жасауға болмайды. Және ол салафиттермен күрес исламмен күреске айналып кетпеу керек жалпы. Көрдіңіз, ол исламофобиялық, антиисламдық қозғалысқа айналып кетпеу керек. Бізде өзіңіз білесіз, шолақ белсенділік бар, науқаншылдық бар, оған да салып жіберетініміз бар. Қазірде көрініс тауып жатыр ал құзырлы орындар тарапынан. Иә. Сондықтан бұндай жағы да бар. Сондықтан мен ойлаймын, бұл жерде ғылыми сарапшылық ортаны тарта отырып, сонан кейін мына құзырлы органдары тарта отырып, бұны кеңінен талқылап ақылдасу қажет. Ислам Каримовтың методы бола ма, жоқ па? Ол уақытша эффект береді. Уақытша, иә, қуып шықты. Енді алып қарасаңыз, ол уақытша ғана шешті проблема. Мысалы үшін жаңағы сол Талибанды алып қарайтын болсақ, немесе ислам мемлекеті деген ұйымдарды алып қарайтын болсақ, Аль-Каиданы алып қарайтын болсақ, солардың құрамында жүргендердің басым көпшілігі өзбектер. Және мысалы үшін Өзбекстан ислам қозғалысы деген террористік ұйым бар. Ол да жаңағы ислам мемлекеті ұйымымен, Аль-Каидамен бәрімен одақтасып арасында жаңағы әскери операциялар жасап қойып, шабуылдар жасайды, терактілер. Не болса Өзбекстан ислам қозғалысы жаңағы ұйымының құрамында отырған негізгі сенушілер ол өзбектер. Және олар мынау Ферғана аймағынан бастап халифат құрғысы келеді де, ең бірінші Өзбекстаннан бастағысы келеді халифат. Көрдіңіз ба? Сонда Ислам Каримов қуып жіберді оларды. Бірақ олар ана сырт жаққа барып үлкен күш ретінде өсіп алды. Ертең күні бұлар бірінші кезекте Өзбекстанның өзін соққылайды деген сөз. Біз не істеуіміз керек енді? Бізге бүгінде қазір мынау профилактикалық шараларды күшейту керек. Мен бірнеше имамдар шығарып қойдық телевизорға? Жоқ, мәселе онда емес, ол кешенді жұмыс. Кешенді жұмыс жасау керек. Мен бірнеше мәрте айттым, біздің мына экстремизм, терроризммен күрес бұл салдарлармен күреске бағытталған басым бөлігінде. Бір екі мысал келтірейін. Жаңа алдындағы сұхбаттарда да айттым мен. Мысалы үшін бізде мына экстремизмге, терроризмге қарсы қимыл бағдарламасы бар, мемлекеттік бағдарлама. Сонда мысалы үшін республикалық бюджеттен бұл 2018-2022 жылдарға арналған, иә, 5 жылға арналған.
Sonda respublikal bюджеттен 210 миллиард теңге бөлінген, жергілікті бюджеттен 60 миллиард теңге бөлінген. Жалпы бюджеті 270 миллиард. 4 жылға 270 миллиард. 5 жылға. 5 жылға. Міне осының жаңағы қарап отырып талдадық. 96%-тен астамы әскери қару-жарақ сатып алуға және осы күшті құрылымдарды күшейтуге бағытталады екен. Қалған бөлігі профилактикаға бөлінеді. Алай болай болса соғысамыз деген әңгіме ғой. Иә. А бірақ соңғы жағдайда біз олардың қандай нәтиже берген көрдік. Қайда сол қару-жарақ, қайда сол әскер қайда? Мәселе. Біз оның тиімділігін көре алдық па? Жоқ. Енді ол бөлек сұрақ. Екінші мәселе бар. Мысалы үшін мынау профилактикалық мына жаңағы экстремизммен күрес тағы басқа жұмыстар көбінесе бұл дерадикализация жұмыстары, иә, дерадикализация, соңын ақпараттық түсіндіру топтарының жұмыстары өңірлерде жүріп жатқан. Қазақстан ең алдымен 17 өңір. Осы өңірлердегі жұмысты күшейтсе, онда республикадағы жағдайды оңалтуға болады. А бірақ 270 миллиард жететін еді ғой. Жететін еді. Енді қараңыз, осы жерде бір тағы бір мәселе бар. Бүгінде осы өңірлердегі дерадикализация жұмыстарын, ақпараттық түсіндіру жұмыстарын өңірлік дін істері басқармалары мен соның жанында отырған дін мәселелерін зерттеу орталығы деген коммуналдық мемлекеттік мекемелер атқарады. Енді мынау ұлттық қауіпсіздік комитетінің құзырлы органдарының рөлінің күшейіп кетуі сондай. Тіпті мынау дін істері басқармаларының бірінші басшыларын тағайындауда сол бірінші рөл атқарып кетеді. Өздерінің отставкадағы мамандарын қойып жатырып, сол жерге басшылыққа қойып жатқан жағдайлар бар. Сәйкесінше, ол жерге отставкадағы маман келді, ұлттық қауіпсіздік комитетінің жаңа бұрынғы өкілі. Ол келгеннен кейін мына құрылымдарды екінші ұлттық қауіпсіздік комитетіне айналдырады. Өмір приказбен жүрген адам ғой енді. Иә. Сәйкесінше, бұл жердегі жұмыстарда қайтадан салдармен күреске кетеді. Алдын алу жұмыстарына емес. Енді міне осы жағына да назар аударып керек. Құқық қорғау органдары өзінікін істесін. Ал мына қазіргі дін істері басқармалары, оның жанындағы мекемелер, бұлар профилактикалық шараларға, мына дін мәселелерін анықтауға, диагноз қоюға, иә, сол диагнозға сәйкес жаңа шаралар қабылдау, соған көбірек басымдықтар беру. Міне осы жерде тағы бір мәселе айтып кетейін. Жаңағы басқарма басшыларын ұлттық қауіпсіздік комитеті тағайындайтындай болып кеттіредіңіз. Тұтастай дін істері комитеті қайда? Дін істері комитеті... Тұтас вице-министр бар ғой және, сол осы саланы бақылайтын. Дұрыс айтасыз. Енді бұл жерде тағы бір мынандай проблема бар. Дін істері штатқа қарайтын болсақ, бәрі таптамаша. Иә. Дін істері комитеті бұл дін саласына уәкілетті орган. Уәкілетті орган бүкіл республика деңгейіндегі жұмысты үйлестіру керек. Барлығын үйлестіріп отыру керек. Өкінішке орай, бүгінде дін істері комитетінің үйлестіруші мүмкіндіктер шектеулі. Өңірдегі жаңағы басқармалар ол өңірдің әкіміне бағынады. Жаңағы мына жақ тек қана ақпараттық жағынан ғана қамтамасыз ете алады. Кейбір хаттар жібере алады, мынаны орындайық деген сияқты өтініш айтып қана, бірақ тапсырма бере алмайды. Оның соңғы нәтижелерін толықтай бақылауда ұстай алмайды. Сонан кейін енді қараңыз, өңірлердегі жұмыстардан бөлек дін мәселелері мына білім саласымен де түйіседі, иә. Денсаулық сақтау саласымен түйіседі. Вакцинациядан бастап жатқан діни топтар бар, иә, сол сияқты. Әділет саласымен де түйіседі. Құқық қорғау салаларымен түйіседі. Міне осы жаңа мәселелердің барлығы әртүрлі министрліктердің құзырында жатыр. Міне дін істері комитеті тіпті тұтастай алғанда сол ақпарат қоғамдау министрлігінің өзі мына ведомстволарға, министрліктерге оны үйлестіруге шамасы жетпейді. Яғни ол номиналды ғана қызмет атқарып жатқан құрылым десек болады. Бар ма, бар әйтеуір. Иә. Енді жаңа дұрыс айттыңыз, вице-министр. Бұл жерде вице-министрдің жаңағы күші жаңа болу керек, араластығы болу керек. Саяси үлкен қызмет қой енді. Бірақ жаңағы мен неде де талдап өттім. Бізде ақпарат қоғамдау министрі, вице-министр осыған жауапты. Ол екі үлкен салаға жауапты болып бекітілген. Біреу этносаралық қатынастар, біреу дін. Екеуі де қарасаңыз қордаланып жатқан үлкен проблемалар бар. Үнемі шиеленіс осы екі салада туындап жатады. Сондықтан бұл екеуінің ара жігін ажыратып, екі түрлі вице-министрді тағайындау қажет. Тағы бір өкінішті жағдай бар. Мынау дін саласындағы саясатқа өкінішке орай мынау жоғарғы билік жаңағы осы саясатты жүргізуге жауап беретін қалдықтық принциппен қарайды. Қалдықтық. Яғни өзі мына нелерді де бағдарламаларды да қарасаңыздар, бірінші
Bilim айтылады, басқа айтылады, әлеуметтік салалар айтылып кетеді. Медицина, әлеуметтік сала. Ең соңында дінге келеді. Оның өзінде бір абзац қана келеді, сон бір жаймашы уақытап қана өте салады. Иә, ол жерде негізгі проблемалар бар, оны айту керек. Осы жарылыстар болса еске алады ғой бәрі. Иә, салдар болған кезде ғана. Өрт сөндіруші бұның рөлін атқарамыз да, сол кезде ғана назар аударамыз. Сондықтан бұл жерде вице-министр тағайындаған кезде де мамандарды қойса. Мамандарды. Осы саланы ма? Жоқ, дін саласында тәжірибесі бар. Ол мемлекеттік қызметші болсын, бірақ дін саласын білетін, діни мәселелерді білетін. Бұл жерде мен айтар едім, бізде өкінішке орай, мына қазіргі құрылымда әлі осы дін саласын білетін басшыларды тағайындау мәселесі өкінішке орай дұрыс жүзеге асып жатқан жоқ. Сәйкесінше бұл саланы білмейтін маман келгеннен кейін, ол бұл саладағы мәселелерге көп кіргісі келмейді, өйткені бұл жер батпақ, тұнып тұрған батпақ. O batpaqqa batqısı kelmeydi. Da, sonundan o ujurge kelgen adam men oylayım, ösü biraz uaqtça otura turıp, soñge başqa bir jumıstarğa awısıp ketuni oylaytın siyaqtı. Şıl niyetpen kirisip, janaşırlıq tanıtıp jatqan başıl qurandı men körmedim ökünç körip. Dini destruktivti toptarğa mümkün ädeylep tiskisi kelmeydi şar kiy adamdar degen oy joq pa sizde? Onday da bar. Oy, biraq men oylayım endi soñğı özgerislerden keyin biz kişkene бұл мәселеге басқаша қарайтын шығармыз, басқаша көреміз. Өйткені әрине, жаңағы ресми емес ақпараттарда болды, иә, саяси күштердің басында жүргендер, үлкен лауазымды адамдар мына топтарды қолдап жатыр, ана топтарды қолдап жатыр, мынаны жапқызбай тастады, мынаны бүйтпеді деген. Ондай дүниелер бар. Енді қазір біз атын атап түсіне алмаймыз, дегенмен өзіңіз де біліп отырсыз ондай адамдардың болғандығын. Енді мен ойлаймын, қазіргі жаңа мына серпілістің кезеңі келді, жаңа көзқарас келді. Міне осы кезеңде біз барлық проблемаларды, қордаланып қалған проблемаларды ашық айтып, осылардың барлығын нақты шешу жолдарын дұрыстап қарастырып, батыл шешімдер керек қазір. Жақсы. Олардың есімдеріне сәл мүмкін келеріміз қазір. Бітейік. Ақпарат және қоғамдық даму министрі жаңадан тағайындалған. Үкімет отырысында былай деді осы діни радикализмге қатысты. Профилактикалық іс-шараларды, ақпараттық түсіндірме және дерадикализация жұмыстарын мониторингпен талдауды күшейтеміз деді. Сіз осы саланы бір кісі де білетін маман ретінде. Көңіліңіз толды ма, жоқ па? Мен бірінші мынадай сауал болып, осыған дейін өзін ешкім істемеген ба деген. Бұл мен айтар едім, үнемі айтылып жүрген, қатардағы күнделікті айтылып жүрген сөз. Құлақ үйренген. Иә, құлақ үйренген. Бұл жерде ол күрделі бір шараларды көрсетіп тұрған жоқ, кешенді шаралар көрсетіп тұрған жоқ. Мен ойлаймын, министрге бірінші кезекте ол анау муфтиді қабылдамай, басқа діни өкілдерді қабылдамай, бірінші дін саласындағы мекемелерді, органдардың жұмыстарын танысумен айналысу керек еді. Мысал үшін мен маман ретінде осы салада жұмыс жасаған маман ретінде бір талай дүниелерді айтып берейін. Жаңағы министрдің айтқан дүниесі ол жүріп жатыр онсыз да. Жүріп жатыр. Мына цифрларды қарасаңыз керемет көз тойдырады барлығы. Бәленбай адам тартылды, ақпараттық мынанша шара өткізілді. Мынандай жаңағы керемет дүниелер қабылданды дейді. Роликтерді айтсаңызшы, нәтиже қайда? Сапасы ол бір бөлек әңгіме. Енді мен осы негізгі бағыттарын айтып берейін жұмыс. Мысалы үшін діни ахуалды талдау жұмыс. Мына жерде Назарбаев орталығының ішінде діни ахуалды талдау деген институт болды. Өкінішке орай мына жоғарыда басшылық құрам белгісіз себептермен бұл институтты таратып, департаменттерін жеке-жеке жетімсіретіп қалдырды өзі. Бір бұрышта отырып қазір жетімсіреп. Институт болған кезде оның бір тұтас кешенді көзқарас болатын. Бір тұтас жаңағындай іс-әрекет болатын. Бір департаментіне екінші департамент, үшінші департамент үшеуі бірлесіп отырып, ортақ қимылдайтын. Бір-бірінен ақпарат алмасып отыратын. Сіз де сонда қызмет еттіңіз. Иә. Олардың барлығын осы саланы білетін жаңағы білікті маман, Ержан Байбол деген мықты маман бар. Жас қорықпайтын, жұмысқа белсеніп кіретін, қажет болса мына проблеманы шешу үшін тәуекелге басын тігетін осындай азамат жүр. Міне, өкінішке орай осы азаматты жұмыстан ығыстырту мақсаты ма, басқа ма, тұтастай институтты құртып жіберді. Біз ол институтты қысқарту емес, керісінше кеңейтуді сұрап жүргенбіз қаншама уақыт бойы. Неге? Өйткені ішінде үш департамент бар. Діни ахуалды талдау департаменті, дінтанулық зерттеулер департаменті, содан кейін дінтанулық сараптама департаменті. Енді талдау жұмыстарына келейік. Жақсы.
институт бар деген, я, соның құрамында департамент істеп тұр деген. Бірақ өңірлердегі мына жаңағы мен айтқан мәселелерін зерттеу орталықтары мекемелерімен өзара іс-қимыл вертикалі қалыптаспаған. Аналар өз бетімен жұмыс жасап жатыр. Мына орталық өз бетімен жұмыс жасап жатыр. Және өзіне көп жауапкершілікті алғысы келмейді. Өңірлерді біз үйлестіру, тағы басқаларға қанша ұсыныстар айттық, өкінішке орай бұған да назар аударылмай отыр. Сәйкесінше әрбір өңір бұл жерде методологиялық тұрғыдан қолдауды қажет ететін, әдістемелік жағынан, ақпараттық жағынан үйретіңдер іштеп отыр бізді. Бірақ қазір ондай тетік қалыптаспағандықтан олар өз сорпаларын өздері қайнап жатыр. Бұл бір бағыт. Екінші бағытты алып қарайық. Бұл ақпараттық түсіндіру топтарының жұмыстары. Бізде жаңағы бұның санын көрсеңіз тағы да көз тояды, иә. Бұлардың мүшелерінің саны 2,5 мыңға жуық адам бүкіл республика бойынша алып қарасаңыз. Былай қарағанда армия, иә, үлкен армия жаңағы. Бірақ өңірлердегі ақпараттық түсіндіру жұмыстары әдістемелік тұрғыдан орталық тарапынан сүйемелденіп отырған жоқ. Әркім қолында бар материалын тауып алады. Әртүрлі мамандар. Олардың кейбірі өздері дінді насихаттап кетіп жатады. Біреулері мына дін саласындағы терминологияны білмейді, императивтерді білмейді. Кейбіреулері мүлде басқа әңгімелер айтып кетеді. Біреулері мына экстремизм, терроризмді айта береді, айта береді. Жаттанды тізе шыққан тақырып, керісінше ол жерлерде протестанттық бағытта ағымдар көбейіп кеткен. Оларға қатысты материалдар жоқ. Ақпараттық материалдар жаңартылмайды. Шетелдік тәжірибелер тағы басқалар алынып отырған жоқ. Кейде мына өңірлік ақпараттық түсіндіру топтарының жұмысы республикалық ақпарат түсіндіру тобының жұмысына қарама-қайшы келіп жатады. Идеологиялық тұрғыдан басқа тұрғыдан. Міне осыны орталықты орталықтан реттейтін, басқарып үйлестіріп отыратын бір департамент сұрадық. Өкінішке орай ол оған да жауап жоқ. Енді үшінші бағытты алып қараңыз. Негізі бар дерадикализация. Иә, жаңағы оңалту жұмыстары. Министрдің айтқаны жаңа. Иә. Ол жұмыстарда орталықтан жаңағы Астанадан үйлестіріп отырған құрылым жоқ. Бұл да үлкен проблема. Алар өз сорпаларын өздері қайнап жатыр. Әркім өзін білген істеп жатыр. Өкінішке орай. Төртінші, біз жұмыстың барысында көп кездестік. Мына дін саласында қызмет етіп жатқан мемлекеттік органдар мен мекемелердің мамандарының өзінің кәсіби құзыреттілігі төмен көпшілігі. Көбі жаңағы айтқандай мемлекеттік саясаттың императивтерін білмейді, заңдарды білмейді, кейбіреу терминологияны білмейді, академиялық білімі таяздар бар. Немесе нақты бағыттар, дерадикализация, талдау бойынша нақты методологиялық көмекті қажет ететіндер бар. Кейбіреу жаңағы уағыз насихат айтып кетіп жатқандар мемлекеттік қызметшілердің ішінде. Осылардың барлығын біліктілігін арттырып отырған құрылым жоқ бізде. Жаңағы ақпараттық түсіндіру топтары бар. Міне осылардың бәрін қосатын болса 3,5 мыңдай контингент бар екен. 3,5 мыңдай адам. Бұны жүйелі түрде оқытып отыру үшін біз мына мемлекеттік басқару академиясымен алдын ала келісім жасады. Олар дайынбыз дейді. Тек қана шешіп беріңдер механизм, жаңағы қаржыландыруды шешейік. Демек штат бар, адам бар, тек үйлестіру ғана қалып тұр. Енді бұның өзін үйлестіріп отыратын бізден бір департамент сұрадық тағы да. Шын мәнінде бұл жаңағы айтқан вице-министрдің атқару керек жұмысы. Және жаңағы дін істер комитетінің атқару керек жұмысы. Бірақ өкінішке орай біз бұны институт жаңағы біз инициатива көтеріп, осыны бастама көтеріп жатсақ. Міне осы сияқты жұмыстар жоқ. Енді жаңағы мониторингті тағы бір нәрсені айтып кетейік. Біз кез келген жаңа проблеманы шешу үшін диагноз қоюымыз керек, дұрыс па? Диагноз қойғаннан кейін оны аурудың емін іздей бастаймыз, қандай тәсілдер. Дін саласындағы диагноз ол мониторинг, талдау. Біз проблеманы анықтауымыз керек. Және ол шұғыл түрде 24/7 режимде жүріп жату керек. Экспресс талдаулар беруіміз керек. Міне мына жерде ертең қатерлі дүниелер болады деп айтуымыз керек. Ал біз ақпаратты қалай алып отырмыз өңірлер? Біз телефонды көтереміз, кеңес одағындағы сияқты совет үкіметіне. Өңірлерге хабарласам, сендерге почтаға жібердік мынандай не. Сұрау хат жібердік. Шұғыл түрде бір айдың ішінде немесе осындай 10-ына дейін деген сияқты. Мынаны жіберіңдер. Ал енді оны жинаудың өзі проблема 17 өңірден. Қашан жібересің? Қашан жібересің? Анау қайда? Анау қайда? Яғни шұғыл ақпарат жинаудың, шұғыл талдау жүргізудің, сол арқылы шұғыл шешімдер қабылдаудың желісі, жүйесі қалыптаспаған. Проблема көп айта беретін болсақ. Жақсы. Енді мына сауалға келейік. Ақпарат және қоғамдық даму министрі жақсылап тұрып естіді деп ойлаймын. Түртіп алыңыз, біз елге болсын деп отырмыз. Енді сіздің тарапыңыздан тағы бір ұсыныс болды. Бұл
діни радикализмнің алдын алуға бағытталған превенциялық сипаттағы ұлттық бағдарлама қабылдау. Енді осыны қысқа нұсқа түсіндіріп айтсаңыз, неге? Өйткені біздің Қазақстан орындалу жағынан төменнің бір жерінде шығар. Бірақ бағдарламалардың саны жағынан Құдай-ау, алдына қара салмайтын мемлекетпіз ғой біз. Мына бағдарламаның жобаңыз соның бірі болып кетпеу үшін не істеу керек? Бұл жерде мен айтам, бірінші кезекте мынау осы дін саласында ең негізгі деген жауапты басшылық құрам міне осыны қазір сапасын арттыру қажет. Мен мүмкін ауыстыру керек шығар кейбір адамдарды. Өйткені бар ондай басшылық құрам. Шыменде келіп комфортты зонаға кіріп алып жұмыс істегісі келмей отырғандар. Бұл жерде демалатын орын емес. Бұл жерде нағыз қазір кезең қайнап жатқан кезең. Мынаның бары проблема, қордаланып жатқан проблеманы шешу керек. Батпаққа кіру керек, ерінбей жалықпай. Үстін болғанып қалады деп ойлаймын. Ұстанымдар қандай болады? Ол бірінші кезекте осы жаңа кадрлық құрамды жасақтап алатын болса, онан кейін кезекте жаңағыдай кешенді жұмыстарды қолға алу керек, жаңа дерадикализация жұмыстары, ақпараттық түсіндіру жұмыстарының сапасына концепция бар. Концепция дайын. Онан кейін үшінші кезекте бұл мемлекеттік басқарудың осы дін саласына мемлекет басқарудың жүйесіне өзгеріс енгізу қажет. Мысалы үшін біз мына өңірлердегі жаңа айттым ғой, жұмыс жасап жатқан, жанталасып жатқан мекеменің мамандары 60-70 мың теңге жалақы қалады. Кімді ұстауға болады? Қандай сапалы маманды ұстауға болады өзі? Текучка дейді ғой кадров, ана барлық келіп кетіп жатқандар өте көп. Міне бір маманды енді үйретіп алса, ол кетіп қалады басқа. Кесе жастар келеді шығар олайлыққа. Жастар тәжірибе жоқ жаңағы. Олардың өзі біліксіз маман келгеннен кейін проблема одан сайын күрделенеді. Сондықтан біз бұл тарапта мынау жаңағы дін мәселелерін зерттеу орталықтары мекемелерін мынау біздің институттың филиалдары болсын деп соны бір жағынан жаңағы өзара іс-қимыл иерархиясын қалыптастыруға болады деп ұсыныстар бердік. Жалақыларын да көтеруге болады деп. Енді механизмдер көп, бірнеше механизмдер бар. Танысып жүзеге асырады деген ой бар. Енді былай дейсіз, осы мәселені шешу жолында сіз азаматтық қоғам тарту керек дейсіз. Ал біз не істейміз ол жерге барып? Азаматтық қоғам маңызды. Мысал үшін қарапайым ғана бір мысал келтірейінші. Біз өңірлерді көп араладық кезінде. Сол кезеңде мынау ата-аналар, мектептің мұғалімдері, бұлардың барлығы мынау хиджабты қалай тоқтатуға болады? Бұл мына білім туралы заңда норма бар, түсінікті, бірақ жеке бір құжат керек. Соны көтерсеңіздерші деп айтты. Бұл мәселені біз көтердік мемлекеттік хатшының деңгейінде. Кейіннен білім министріне жаңағыдай тапсырма берілді. Ол бұйрығын шығарды, иә. Енді дәл осы бұйрық шығып іске қосылған кезеңде жаңа соны сұраған азаматтық қоғам өкілдері, ата-аналар, мұғалімдердің бәрі үнсіз қалды да, ең кінәлі болып қалған министрлік болды. Яғни өйткені тұтас сыныптар сабақ көрмейміз деді орамал тақпаса. Тапсырыс беруші азаматтық қоғам сол өздерінің мүдделерін, сол тапсырыстарын, өтініштерін қорғай алмай қалды. Мүлдем үнсіз қалып қойды. Бізде көп салады солай. Иә, ол бізге қатысты емес енді деген сияқты. Сол сияқты бізде үлкен проблемалар бар. Сонда өңірлерге шыққан кезеңде жалпы алып қарайтын болсақ, мектептегі оқушылар мына ата-аналар хиджаб киюге жаңа сұраған ата-аналарды шулап жатқан кезеңде ойлайсың бір көп ата-аналар деп. Шын мәнінде олар бүкіл оқушылардың 0.1% ма сондай ғана құрайды статистика бойынша алып қарайтын болсақ. Мүмкін қазір кішкене біраз өскенде шығар. Бірақ саны бәрібір кішкентай. Енді алып қараңыз. Сонда сол азшылық атана, ананы бүкіл бір Қазақстанның халқы көтеріп жатқан сияқты көтереді. Ал жаңағы зайырлықты сақтағысы келіп отырғандар, жаңағы ережені қабылдауды сұраған ата-аналар жүдеуінсіз араласпай отыр. Бұл жерде мектеп әкімшілігі келіп бүкіл соққын өздеріне алып жатыр. Мектеп әкімшілігі ол мемлекеттің адамы ретінде есептелінеді. Сәйкесінше бұл жерде мемлекет жаңағы ата-аналарды қысып жатқан сияқты болады, құқықтарын шектеп жатыр. Бұл жерде ата-аналар комитеті деген бар. Бұл азаматтық қоғам өкілі. Солардың потенциалын пайдалануға болатын еді. Осы ата-аналар комитеті неге шығып айтпайды? Біз көпшілікпіз ғой мына жерде. Не айтып отырсыңдар? Осы ғой. Біз мынандай қоғам тарту дегеніміз. Иә. Осы сияқты басқа да мысалдарды келтіре беруге болады. Қысқа нұсқа сұраққа жауап бере кетсеңіз. Демек,
мектепте хиджаб киюге рұқсат берілмеу керек Қазақстанда, дұрыс па? Оны оқушыларға сіздіңше бір ауыздан кесіп айту олай етуге да болмайды. Міне қазіргі соңғы тенденциялар біз қарадық хиджабтың төңірегінде біраз проблемалар айқындала бастады, иә. Біріншіден олар петиция жазып, үнемі иә, осындай жағы үндеулер жасап жатыр. Ол әрбір 40 күнге басталған кезеңде болады. Карантин кезінде айтып болған жоқ, өткен онлайнда болды. Енді бұл бір мәселе. Екіншіден, бұрын шын мәнде бұл жерде деструктив діни топтардың өкілдері болып табылатын ата-аналардың талабы болатын болса, қазір бұған дәстүрлі мұсылмандық жолда жүрген ата-аналар да қосылып жатыр. Міне, біз бұл мәселені анықтауымыз керек. Олардың саны қанша жалпы? Енді беру керек пе, жоқ па жалпы сіздіңше? Міне, қазір айтайын. Үшінші тағы бір мәселе бар. Бұлар, егер де хиджаб киюге рұқсат бермесеңдер, альтернативті оқу түрі ретінде онлайн платформа қалыптастырып беріңдер, заңды түрде. Егер біз оны қалыптастырмасақ, онлайн платформа, бұлар ресейлік онлайн платформаға кетіп жатыр. Сәйкесінше біз Қазақстанның оқушыларының өзін басқа шетелдік білім беру жүйесіне соның құндылықтарына беріп қойып жатырмыз. А енді оларды рұқсат берсек онлайн платформаға кетуіне, онда хиджаб киетіндер бірыңғай кетіп қалып, олардың өзі мәдени оқшауланып та қалуы мүмкін. Бұндай да қателер. Бірақ алда келешекте мен ойлаймын, біздің ғылыми сарапшылық кеңес орта бар, иә. Құзырлы органдардың мекемелерінің мамандары бар. Олармен ақылдасып отырып, мүмкін қазақстандық үлгідегі бір жаңағы діни киімнің бір үлгілерін қарастыру мәселесінде ойлану керек шығар. Өзбекстан екен сондай тәжірибе көшті. Енді бұл нәрсе билікте жүрген азаматтардың өзі де болған деп айтайын. Өздері де мойындаған нәрселер бар. Ондай кезде олар мұсылмандықты алға салады. Көп әйел алу деген нәрсені айтады. Бұл болу керек пе, Қазақстанда жоқ па? Енді біз заңдық тұрғыдан бұны біз жаңа бір ғана заң шығарушылардың өзі сөйтіп жүрді ғой, білесіз. Бір ғана некені мойындалады заң тұрғысынан, иә? Тіпті мынау мешіттердің өзінің мәселесін алып қарайтын болсақ, мешітке неке қиюға барған кезеңде олар ЗАГС-тың құжатын алып барып керек. Сонда ғана неке қияды, иә? Ол жөнде олардың ережелері де сіздіңше ие жоқ. Мен жалпы өзім көп әйел алуды мен құптамаймын. Жақсы. Мен құптамаймын. Жақсы. Енді бірақ оған тыйым салу қазір құқықтық тұрғыдан тыйым салу өте қиын. Бірақ керек пе, жоқ па тыйым салу? Ол нәтиже бермейді бәрібір. Нәтиже жақсы. Енді мына нәрсе. Жаңағы діни радикализмді жою үшін мешіттерде тұтас бір тәртіп жасау керек, өйткені жұма намаз барғанда бәрімізге айтады. Әмин іштен айтасыңдар дейді. Сырттан айтады адамдар бар. Біз былай ұстаймыз қолымызда, былай ұстап тұратын адамдар да бар. Осыныңмен реттеу мүмкін бе? Реттеу мүмкін. Жалпы енді бұл жерде унификация жасау, қандай да бір ритуалдарды ол жағын енді мамандармен ақылдасу керек шығар. Бірақ қазіргі таңда мынау Асқар Сабдин деген азаматымыз бар. Жаңа теолог, білікті. Сол айтып отыр, бізде ислам сегменті дейді, өте қатты сегрегацияланған. Жамағаттар өте көп. Бүгінде дейді, 30-ға тақау жамағат бар. Мен осының бәріне біз ревизия жасау алмыз қажет дейді. Бұл өте маңызды ревизия жасау. Енді екінші мәселе бар, Қазақстан мұсылман діни басқармасының қызметі. Муфтияттың қызметі шынымен де реформалауды қажет етеді. Бұл жерде меритократия тұрғысынан, қаржылық ашықтық тұрғысынан жаңа көптеген ескертулер де айтылды осы тұрғыдан. Және ең бастысы Қазақстан мұсылман діни басқармасы жалпы мұсылман жамағатының қарашаңырағы болу керек. Барлық мұсылман жамағатын. Оны жіктемей, бөлмей. Сондықтан осындай алаңдарды қалыптастыру. Ондай алаңдардың біреуі ол кеңес болатын болса, екінші алаңдар ол мешіттер. Міне осы жерде де мұсылман жамағатының ауызбіршілігін, олардың жаңағы мінез құлқын тағы басқаны бір ортақ бір үйлесімге шақырудың мәселесін ойластыратын кезең келді. Жақсы. Жіктелуге жол бермеу керек сегрегация. Енді мына нәрсе, сіз жаңа ғана діни деструктивті ағым өкілдері туралы айта келіп, былай дейсіз. Сіздің сөзіңіз сұхбаттан. Аталған топтардың арасында бүгінде есірткі сату және тасымалдау, азаматтардың мал мүлкін тартып алу, бопсалау, ұрлау, кәмелетке толмағандармен отбасын құру және жыныстық қатынасқа түсу сияқты қылмыс түрлерінің саны артып келеді дедіңіз. Бұл өте ауыр айыптар. Сіз өзіңіз куә болдыңыз ба? Біз мынау нелердің талдаудың материалдарына сүйеніп айтып отырмыз. Бүгінде өңірлерде
мына деструктив діни топтың өкілі есірке саудасымен ұсталды, жаңағы педофилиямен ұсталды, тағы басқа деген фактілер өте көп. Бұл проблеманы біз көтердік. Мына бас прокуратураның статистикалық жаңа комитеті бар, олар мониторинг жүргізеді мына дін саласындағы құқық бұзушылықтарға, заң бұзушылықтарға, иә. Бұл жерде көп жағдайда біз қарадық. Мониторингке ілінетін баптар көбінесе экстремизм, терроризм мен байланысты баптар. Бірақ өкінішке орай басқа қылмыс түрлері мына деструктив діни топтар тарапынан жасалған. Ол назардан тыс қалып қойып жатыр. Бірақ бұлардың саны өсіп келеді. Енді ең бір жаңағы назар аударатын жер жаңағы деструктив діни топтар негізінен исламда ұрлық жасауға болмайды, қылмыс жасауға болмайды. Бірақ соны жыныстық зорлық деген тіпті сондық қой. Діни тұрғыдан ақтайтын жаңағы негіздерді қалыптастырып жатыр осындай тәжірибе. Яғни зорлық жасаған не деп ақтайды олар? Мысалы үшін есірткіні айтайық. Мына Құранда Маида сүресі деген бар. Соны жеке бір талқыладық 90-91 аяттарында. Сонда мына алкогольдік сусындар ішу тағы басқа тыйым салынған, иә, мысалы үшін. Сонда хамр деген сөз бар екен. Хамр сөзін олар шарап деген мағынада тікелей аударады екен. Ал бүгінде біздің ХМДБ-ның маңындағы жаңағы ғұламалар, теологтарымыз оны адамның миын улайтын зат деп айтып отыр, иә. А бірақ жаңағы салафиттер оны шарап деп қана есептейді де, сәйкесінше алкогольді сусындарға тыйым салынғанда есірткіге тыйым салынбаған деп ақтайды. Сәйкесінше оны сата беруге болады, өндіруге болады, тұтынуға болады деген сияқты. Ал енді балиғат жасы деген бар. Балиғат жасына байланысты, некелік жас, балиғат жасы дегенге байланысты бұған да нақты пәтуалар керек КМДБ-ның тарапынан. Олар 13 дейді, бізде заң бойынша 18. Иә. Ал енді кейбір жағдайлар болып жатты, мысалы үшін Йеменді алып қарайық, иә. Йеменде 8 жасар қыз бала алғашқы неке түнінде қайтыс болған, иә. Өйткені неге? Оларда балиғат анықтайтын комиссиялар бар, келеді, қыз баланы алып келеді, аузын ашады, азу тісі шықты ма, балиғатқа толды, болды, некеге отыра беруге болады деген сияқты. Осы сияқты біздегілер де соны пайдаланады. Бізде осы жаңағы діни негіздерді пайдаланып осындай кәмелетке толмағандар қыздармен неке құру тәжірибелері салафиттердің ортасында қалыптасып келе жатыр. Бұл педофилия шын мәнінде. Бірақ дін тұрғысынан ақтап алуға тырысатын осындай тәжірибе. Міне осының өзін біз тоқтатуымыз қажет. Жалпы мына масқара ғой. Иә. Мына нені көрдіңіз ғой? Батыс Қазақстан облысының территориясында жаңа дін өкілдері мародерствоға қатысқандар келіп жатты, иә. Бұны да ақтайтын негіздер бар. Олар айтады, кәпірлердің дүние мүлкін тонауға болады дейді. Кәпірлерді өлтіруге болады, дүние мүлкін тонауға болады, бопсалауға болады, ұрлауға болады. Кез келген жасауға. А кәпірлер деп отырған салафиттердің түсінігінде шын мәнінде өзінің діни ағымына қатысты емес, тіпті мұсылмандардың өзі кәпір болып есептеледі. Үшін бәріміз кәпір болып кеттік. Бәріміз кәпірміз. Сәйкесінше біз тонай беруге болады, өлтіре беруге болады, жаңағы бопсалауға болады, тағы басқа. Міне осыған назар аудару керек. Мына статистика комитеті бас прокуратураны. Міне осы діни топтардың тарапынан жасалған қылмыстың кез келген түрлерін осыған статистика жүргізу қажет. Жақсы. 2021-дің 7 тамызында сіз мынадай пост жаздыңыз. Қазақстан спортын саяси элитаның, олигархтардың, діни топтардың құрсауынан босатып, тазалау керек дедіңіз. Діни топтардың, олигархтар мен саяси элитаның арасында, демек, деструктивті діни ағым өкілдері сіз бар дегенді айтып отырсыз. Мен спорттағы діни топтарды айтып отырмын. Ендеше былай деп атадыңыз. Саяси... спорттың белгілі бір түрлеріне, күрес, садақ ату, ат спортына да көп шоғырланған сол арқылы күштік топтарын нығайтуда дедіңіз. Бар ондай. Мынау соңғы біз анау ел болып сүйсініп жүрген спортсмендердің арасында да бар ма? Біз жалпы бұл мәселеге де бір ревизия жасап алуымыз қажет. Мына Токио олимпиадасының қорытындысын біз талқылаған кезеңде біздің төмен нәтижеміз айтылды, иә. Сонда спортшылардың ішінде жаңдай алланың бұйырғаны болмады деген сияқты тәубешілдік басып кеткен, андай спорттық азарт деген тағы басқалардың деңгейі түсіп кеткен жағдайлар болды. Әртүрлі сындар айтылды. Шын мәнінде былай қарайтын болсақ, ресми ақпарат өте көп, ресми емес ақпараттар, иә, ресми ақпараттар жоқ. Сондықтан біз не істедік? Біз сол спорттың ішінде жүрген жаңағы жаттықтырушылар бар, соның басшылығында жүрген адамдар бар, сұхбатқа тарттық. Міне осы сарапшылардың жаңағы материалдарына сүйеніп қарайтын болсақ, бүгінде бізде
белгілі бір діни топтар, белгілі бір спорт түрлерін таңдаған. Соның ішінде салафиттер мәселен күресті таңдаған. Өйткені ол сүннет деп есептейді. Пайғамбар күрескен кезінде. Сәйкесінше күрес ол сүннет. Соның ішінде 60-70% дей, мысалы үшін дін жолында жүгіндер дейді күрестің түрлерінде. Жаңағы сарапшылардың біреуі айтып қалды. Мынау Қазақстан барысы ғана, жобасы ғана салафиттерден таза күрес түрі деп. Онан кейін бұдан басқа садақ атудың өзінің белгілі бір хадистері бар, спорттың жаңа ат спортының бір белгілі бір хадистері бар, сол сүйенетін. Екінші осы жерлерге діни топтар шоғырланған. Бірақ боксқа келмейді екен. Тағы бір хадис бар екен, адам беттен ұрға алмайды, қан шығаруға болмайды деген. Сонда сол салафиттер тағы басқа діни топтар спорт боксқа көбірек келмейді екен негізінен. Ана үш спорт түріне барды деген жақсы. Спортсмендер, кәсіби, оның ішінде күрескерлер белдескен алып ұрады. Олар ертең қару ретінде қолдануы мүмкін ба? Әбден мүмкін. Өйткені бұл жердегі ең адам бірінші кезекте көңіліне келетін күдік спортшыларды мықты қазақтың жігіттерін жаңағы өзінің маңына топтастыру арқылы қандай да бір шиеленіске дайын тұратын жаңағыдай күштік құрылымды қалыптастыру. Тәжірибесі бар. Емін-еркін білесіз өзіңіз спортшылардың жаңа шиеленісте қандай рөл атқаратындығын. Сондықтан біз бұл мәселені де көтердік. Негізі бұл мәселеге қатты назар аударылу қажет бүгінде. Тек қана спорт емес, мынау экономикадағы діни топтарды анықтау, биліктегі, саясаттағы діни топтарды анықтау, мәдениет, өнер саласындағы, әртүрлі салалардағы. Бұлардың барлығын анықтау қазіргі таңда. Қауіпсіздік кеңесінің деңгейінде осы мәселелерді көтеріп, анықтап, бұлардың бір бағалап тастау өте маңызды қазіргі таңда. Енді қысқа нұсқа жауап берсеңіз, тағы екі сұрақ қояйыншы. Бірінші, мәдениет, спорт, экономика, билік өкілдері деп жатырмыз, осы деструкті діни ағымға кіріп кеткен адамдар бар ішінде дедіңіз. Бәрі олардың ақымақ адамдар емес. Ел көрген, жер көрген, сауатты оқыған, тоқыған адамдар, олардың басын қалай улауға болады? Мен ойлаймын, бұл не деген ғаламат күш? Бірінші кезекте қаржы шығар деп ойлаймын, қаражат. Ақша. Ақша. Яғни экономикалық мотивация өте мотивацияның ең құдіреттісі деп айтуға болады. Мысалы үшін мына салафиттердің өзін алып қараңызшы, жабық шаруашылық экономикалық жағдай қалыптастырған. Өздерінің ғана кірген салалары бар экономикада. Басқа ешкімді кіргізбейді өз орталығы. Біз мынау неде болдық? Жезқазған Сәтбаевта болдық. Ол жерде неге осы Жезқазған Сәтбаевтан жихадқа, Сирияға кетіп қалдық қанша мотпас деген сұрақ бізді мазалады. Әртүрлі фокус топтары жүргізіліп, талқылаулар соның негізінде себебін іздеуге тырыстық. Жезқазған қаласында, Сәтбаев қаласының тұрғындары әртүрлі категориямен барлығының әңгімелері түп тамырында бір салафиттердің дүкендерін әкеп тірелді. Дүкендер желісі алматылық бағамен деген. Қарайтын болсақ, Жезқазғанның өзінде 40 шақты дүкен, Сәтбаевтың өзінде 40 шақты дүкен жер желісі бар. Көбінесе тауарлар, сататын тауарлар өте ұқсас. Өзара жақын орналасқан. Жаңағы Жезқазған мен Сәтбаевтың екеуінің тұрғындарының жалпы санын қосатын болсақ, 135 мыңдай адам шығады. Тұтынушы потенциал төмен. Бірақ жаңағы бірдей тауар сататын дүкендердің саны артып келе жатыр, тұрақты түрде. Қысқармайды, артып келе жатыр. Бұл жерде де сұрақ туындай. Неге деп? Яғни, бұл жерде сырттан қаржыландыру бар деп айтуға болады. Сырттан қаржыландыру. Әлгі шайықтардан. Мүмкін. Халықаралық деңгейде басқа шет жақтан келе ме, басқа жақтан келе ме? Бірақ мына дүкендер ол сырттан қаржы тартудың каналдары ретінде қарастырылады. Азық түлік пе? Киім-кешек, әртүрлі киім-кешек, тұрмыстық заттар тағы басқа. Сол сияқты. Сол бизнеспен айналысам деген жаңа өкілдеріне салафиттер жағдай жасайды, қаражат бөліп береді, жаңа олардың жағдайын жасайды, материал жағдайын көтереді. Онан кейін олардың отбасыларын құруларын қамтамасыз етеді. Неге? Өйткені отбасылық демографиялық ахуал. Бағана айттым. Бала саны көп болу керек дейді. Ең бастысы. Адам саны көбейсе ертең демографиялық жарыс болса, күрт өзгереді жағдай. Жақсы. Діни нәрселерді айттық. Енді сіз бұдан бөлек әлеуметтік мәселелерге енді баса назар аударасыз, жазасыз. Енді бір екі мен түртіп алған дүниелерді сізден сұрай кетейін.
16 қаңтарда біздегі екіжүзділік туралы жаздыңыз ғой. Саясат саясатта сайқалдар туралы әсіресе. Былай дедіңіз, 2010 жылы досым Айдос Садуақасов кандидаттық диссертация қорғады, латын әліпбиі бізге қажет деген бағытта қателеспесем. Сөйтсе оған комиссияда оған парламент депутаттары айтты, "Ей, керек емес түкке латын әліпбиі қажет жоқ бұның" деп. Сонда Нұрсұлтан Назарбаев латын әліпбиі керек деген екен, жаңа депутаттар "Міне өте тамаша шешім" деп шыға келді дедіңіз. Қазірде өзгелер бай қойғанда Назарбаевтан теріс айналып жатқандар бар. Мысалы, Мұзатай Жылдосбековті көп сынап жатыр, уағында бәрімізді балапандай қақтыңыз, бақтыңыз деп айналғанда қазір не айтам ол туралы дегендей. Шәміл Әбілтай күйшіміз Нұрсұлтан Қазақстанды күй шығарып қазір ол үйді өртеп жібердім, Қасым Жомарт Тоқаевтың үндеуін көргенде шабыттан домбырам сөйлеп кетті дейді. Осындай кезде кейде бізді аяймын. Біз жас ұрпаққа осы кімді үлгі қыламыз енді біз деген сұраққа да келіп қалам. Жалпы бұл кісілер енді өз әрекеттеріне өздері жауап береді және уақыт төреші деп ойлаймын. Жалпы пікір білдірушілердің арасынан да осыны байқап қаламыз. Неге бізде 200-лік көп? Бар деп сұрамаймын, неге көп? Мен ол айтар едім. Біреуді мақтаса мақтаса, соңында қалса жарайды, жақсы дедің, уағында жарайды, жақсы деп қал. Жоқ, бізде 180 градусқа айнала салады. Бұл енді үлкен жүйелі түрдегі проблема. Жаңағы әлеуметтік лифтлердің жоқтығы, шынайы көтерілудің тағы басқан. Ол кландық жүйе, мына жаңағы биліктегі тағы басқан. Командалық жүйе. Мен осының салдарлары көп жағдай. Ең бастысы бұл біздің құндылықтарымыздың нақты анықталмағандығы, қазақстандық құндылықтар, ұлттық құндылықтардың нақты анықталмағандығы. Бұл осы уақытқа дейінгі аралықта бір жақсы жастарға бір бетке ұстар деген бір лидерлердің, рухани тұлғалардың қалыптаспауында жатыр. Жоқ емес ондай тұлғалар бар. Бірақ өкінішке орай оларды шығарып жатқан жоқпыз. Мысалы үшін кеше күні ғана біз Маңғыстаудағы жағдайды көрдік қой, бүкіл мына әңгіменің бәрі Маңғыстауда басталды, иә? Бейбіт шерудің бәрі. Біз қорықтық, Маңғыстау ертең нүрлігіп кете ме, жаңағыдай бассыздықтарға кетіп қала ма деп. Бірақ ең сауатты жаңағы саяси мәдениет көрсеткен Маңғыстаудың халқы болды. Өте тамаша саяси мәдениет көрсетті. Бұл жерде менің бір көзіме, назарыма ілінген нәрсе, бұл ақсақалдар институтының мықтылығын байқадым. Жаңағы ақсақалдар шықты. Бір ақсақалды көрдім, харизмасы бір Бауыржан Момышұлына ұқсайды. Сөзімен ақ тоқтатып, жастарға қазір менің соңымнан ересіңдер, біреу-біреуің артық шықпайсыңдар, ешнәрсені қопармаңдар, қиратпаңдар, ең соңында тазалатып бәрін бірақтарды. Не, осы сияқты шынайы лидерлерді шығару керек қазір. Өтірік тілмен жағына сүйеніп, елді мақтап, сол арқылы көзге түсіп жүргендер де емес, шынайы еңбегімен, шынайы жаңағы адамгершілігімен осындай лидерлер халықтың ішінде бар, соны шығару керек. Елші айтады ғой, үлкен қазына деп. Соны таба білуіміз керек тек қана, көре білуіміз керек. Бізде қазір кімдер, әкімдер өздеріне жақын, өздерін мақтайтын, өздеріне ыңғайлы адамдарды, лояльный деген адамдарды тартып, министрлер де сол сияқты. Енді бұл жерде өзі неңде қараңызшы, әкімдердің, министрліктердің жанындағы пиар жұмыстарын өзін алып қараңызшы. Бұл жерге әкім министрлер бізге жаңа халықтың ішінде беделі жинау үшін көбінесе журналистер тартып алып өзінің пиарын, иә, блогерлер тартып пиар жұмысымен ғана ақпарат бетінде ғана әдемі болып көрінгісі келеді. Ал шын мәнінде халыққа жан ашитын сондай адам болса, ол керісінше сол халықтың өкілдерінен кеңесшілер тартып ана пиар менеджерін сондай жұмыстар жасау керек. Демек, жаңағыдай біздің қоғамда орын алатын екіжүзділікті ұлтқа таңудың қажеті жоқ қой. Ұлттың бойында қасиетті. Жоқ. Жақсы. Енді мына нәрсе. Осы тұрғыда сіз жасай алмадық деп қатты өкінген қазақстандық тұлғаның моделін айтыңызшы. Проблема бар. Біз кеңестер одағында коммунистік тәрбиелегіміз келді. Одан кейін бірден социалистік қоғамнан капиталистке өтіп кеттік, нарықтық жағдай. Аралықта бір нелер болған жоқ. Енді капитализм жағдайында қандай адамды дамытуымыз керек деген сұрақ болды. Менің жағы ойым, енді әрине ол мына саяси плюрализм, діни плюрализм бар, этникалық саналуандылық бар. Міне мұндай жағдайда бір унификацияланған, бір ортақ стандартты үлгіні табу өте қиын.
гендерлік мәселелері бар оның. Десе де сіздіңше, қазақстандық тұлға бұл? Менше бұл мына алаштың жаңағы идеяларын сіңірген ұлтжанды шын мәнінде. Жаңағы жалтақтамайтын, иә, өзінің ойын айта алатын, ғылым білімге талпынған, тіпті дінді ұстанғанның өзінде секулярланған діндар адамның. Ол дегеніміз? Секулярланған діндар деген ол зайырлық пен діндарлықтың құндылықтарын үйлесімде ұстай алатын. Иә, бір мына жаққа бұрып кетпейтін. Міне осы сияқты тұлғалар болса. Жақсы. Ең басы қазақтың тілін, мәдениетін, тарихын жақсы меңгерген деген сияқты. Қазақстандық отбасының моделі қандай? Қазақстандық отбасының моделінде осы сияқты құндылықтардан тұру қажет. Жаңағы ең басы жаңағы гендерлік мәселелерді назар аударуымыз керек. Ер азаматтың рөлінің жоғарылығы, иә, бізде қазір әр түрлі жыныстық ауытқулар кетіп жатыр, иә, немесе феминистік жаңағы қозғалыстардан кетіп жатыр. Онан кейін мынау жаңа айтқан дін жағынан діндарлық пен зайырлықты үйлесім ұстай алатын, иә, мына салт-дәстүрді ұстанатын өзінің есінде. Ұл балаға өзінше құрмет көрсетіп, қыз балаға өзінше құрмет көрсете алатын. Әкесі балаларына үлгі бола алатын, шешесі жаңағыдай жақсы ана, жақсы ене бола алатындай. Яғни оның жаңағы бүкіл параметрларын жасау керек. Ол әрине бір барлығына міндетті құжат болмайды бұны концепциясын егер жасайтын болсақ. Бұл рекомендательный характер дейміз ғой, рекомендация ретінде. Міне, сендерге бағдар жас отбасы. Сендер міне жолға түссеңдер, отбасын құрсаңдар, мынандай отбасы болсаңдар жаман болмайды. Бірақ бұл жеңіл-желпі қарайтын да дүние емес. Әрине. Жақсы. Бұл жерде және ең басты саяси дүниелер болмау керек. Бұл тек қана рухани, мәдени кеңістіктегі құжат болу керек. Жақсы. Осыдан 3 ай бұрын сіз Назарбаев зияткерлік мектебін ұлттық құндылық тұрғысынан тексеру керек, ревизия жасау керек дедіңіз. Не істейміз ғой енді? Бұны біздің елдегі ең үздік мектеп деп қарастырып, оған түсуге талпынатын баланың саны былай. Неге ұнамай қалды сізге? Бұл жерде мынау бір нәрсені айтып кетейін мен. Мынау Назарбаев мектебінің жанында мастер-класстар ма, мастер орталығы ма, сондай нелер бар, біліктілік арттыру үйірме секілді ғой, курстар бар біліктілік. Соның ішінде жоғарғы оқу орындарының ғалымдарында, мамандарында сол жерде біліктілік арттыруға тартты бір кездер. Мен 2018 жылы ұмытпасам мен сол курстардың біреуіне қатыстым. Бүкіл мына Назарбаев зияткерлік мектебі оқу тәрбие процесін талқыладық. Сонда менің байқағаным ол жерде білім береді, ақпарат береді, иә, соны қалай қолдануды үйретеді, бірақ қандай құндылықты басшылыққа алу керектігін үйретпейді. Ол білімді алуға болады, ол жаттап алуға болады, оны қолдануға да болады, бірақ оны қандай мақсатта қолданасыз? Өзіңнің Қазақстаныңды дамытуға ма, әлде сен бүкіл әлемнің жаңа өзі бір тарихи тамыры жоқ бір космополит ретінде ма, әлде бір жаңа гендерлік топтарды дамыту үшін ба, басқа қандай мақсатта қолданасыз? Құндылықтар анықталмаған, ұлттық құндылықтар жоқ. Құндылық деп отырғанымыз әлеуметтік құндылық, ол бағдар беруші ең басты элемент, бағдар беруші. Біз кез келген адамның әрекетін, жаңағы соңғы әрекетке негіз болған жаңағы нормаларды, иә, әлеуметтік нормаларды бәрін айтқан кезде біз ең бірінші құндылықтық бағдарын назарға алуымыз керек. Жақсы. Біз бір жерге бара жатырмыз, бірақ қайда бара жатырмыз? Құндылықтық бағдар сол жаққа алып бару керек. Жарайды. Енді алдымен көрерменге айта кетейік, жаңа басында да айтып қалдық қой біз. Алматыда болған мысалы оқиғалар, өзге өңірлерде болған оқиғалар, бейбіт жерге шыққан адамдар бейбіт талап қойды, олардікі заңды. Оқ атып адам өлтіргендер, олардікі заңсыз, олар қылмыскер. Осының ара жігін қайтадан ажыратып қояйық бірден. Және біз жаңағы науқаншылыққа салынып кетпеуіміз керек дедік қой, жаңа құзырлы орындарда егер заңсыз әрекеттер болатын болса, оларды сап түю керек. Президент Тоқаев та сондай мәлімдемесін өзі айтқан тұғын. Енді осы тұрғыда осы құқық қорғаушылардың жаңағы заңды заңсыз әрекеті деген талданып жатыр, жаңағы бейбіт митинг жасағандар олардың ешқандай заң бұзбады, бірақ мына жақта мынадай қылмыскерлер бар деген талдаулар айтылып жатыр. Осы талқылау болып жатыр, бірақ меніңше қазір назардан күн тәртібінен түсіп қалған бір мәселе бар, ара жігі айырылмай қалған. Бұл мародерлар, ұрылар.
Осы тұрғыда сіз мына бір суретті ұсынайық көрерменге. Қараңыздар, ақ кроссовканың суретін көріп, Талғат мырза анализ жасапты әлеуметтік. Ол жерде ақ кроссовканың иесі ұрлық жасады. Ол ұрлап кетті, бірақ сіз оны ұры деп емес, жағдай жоқ, қарапайым ауылдан келген студент ретінде суреттейсіз. Демек, Алматының дүкендерін тонап бүлдіргендер мародер емес пе сіздіңше? Жоқ, ол ұры. Ол ұры. Тонкий граньнан өтейікші? Иә, ол ұры. Біріншіден, ол факт оның жаңа мародерлік жасағандығы, бір күн дүние мүлкін қолды еткендігі. Ол заңсыздық. Бірақ менің басты акцент түсіргенім ол визуалды талдауда, фотоны талдауда. Ол бүгінгі жастардың әлеуметтік жағдайы. Неге мынандай төңкеріске барды? Неге ұрлыққа, неге қылмысқа барды? Біз салдарды ғана көріп тұрмыз қазір. Әрине, ол салдары ол ауыр, ол қылмыс жасады. Бірақ соған алып келген себептер неде жатыр? Біз осының алдын алуға байланысты жұмыстарды қолға алуымыз қажет бүгінгі таңда. Екінші шара ол қайталанбас үшін. Ол қазақтың баласы мүмкін бір байқаусызда дұрыс жолдан тайып кеткен шығар. Мүмкін шын мәнінде қиналғандықтан оның мотивациясы бөлек шығар. Қалай дегенде мен жаңағы жас қазақтың жігітін анау аяқ киім тастап кеткен. Мен жүрегім ауырды. Мен оны мародерлікке қылмыс жасады дегенге қимаймын шын мәнінде. Ол ұрлық жасап тұрған факты, бірақ мен оны қимаймын. Неге? Солай дейді. Иә. Ол анау қыстың күні жұп-жұққа аяқ киіммен жүр. Ол байу мотивациясынан көрі, байлыққа ие болып кенелуден көрі ана жерде. Оны физикалық, физиологиялық қажеттіліктер жетелеген сияқты. Ана тауықтың түсіне тары кіреді дейді ғой. Сол сияқты аяқ тоңған адам бірінші аяқ киім дүкенін іздеп кеткен сияқты бірінші кезекте. Ол басқа ұялы телефонды іздеп кетуі мүмкін еді, басқа жақты іздеп кетуі мүмкін. Бірақ мына жерде аяғы тоңғандықтан бірден тіпті қолына қыстырып кетпей ана аяқ киім киіп кеткендігін айтып отыр. Ал сот құрлағандар туралы не дейсіз? Бұл қылмыс, бұл қылмыс. Бұл қылмысты барлығымыз қылмыс ретінде факті болғаннан кейін оны мойындауымыз керек, оны ақтап алуға тырыспауымыз керек. Бірақ неге жастар бұндайға барды? Неге тонаушылыққа барды? Неге жаңағы аяқ киімнен сол жаңағы тұрмысы төмен жастардың образын көріп тұрмыз біз? Олардың проблемаларын алдағы келешекте қалай шешу керек? Мына жастардың ішіндегі билікке деген наразылықты, жаңағы құқық қорғау органдарына деген наразылықты, өшпенділік десе болады тіпті. Соны қалай реттеуіміз керек? Не істеу керек деген сұрақпен біз мазалануымыз керек. Жақсы. Біз қазір құқық қорғау органдары қазір жаппай жаңа науқаншылдыққа салынып жатқан кездері де бар. Бірақ шын мәнінде былай қараса, ол құқық қорғау органдарының жасап жатқан әрекеттері, ол аналардың құқық қорғау органдарына сол шеру кезінде жасаған әрекеттеріне жауап сияқты. Бірақ сол шеруде кейбіреулері деструктив топтар болсын делік. Неге ол сол полицейлерге сонда өшпенділікпен жаңағы жүгіріп кетті, оларға қарсы шығып кетті? Оның да астарында үлкен проблема бар. Ол бірден сол жерде оның өшпенділігі пайда болған жоқ шығар. Демек, ол жылдар бойында жинақталған шығар. Демек, Алматының оқиғасы бұл қаңтармен шектелмейді дейсіз ғой. Үлкен жылдар бойғы анализ қажет. Жақсы. Енді мына бір маңызды нәрсені сұрайыншы сізден. Бұл әлеуметтік теңдік туралы, әлеуметтік жағдай нашар деп қалдық қой енді халықтың. Сіздің цитатаңызды көрдім. Николай Александрович Бердяевтің цитатасын жазыпсыз. Теңсіздік философиясы еңбегінің авторы. Енді Бердяев, құрметті көрім, сіздерге айта кетейін, бұл көз тірісінде жеті рет Нобель сыйлығына ұсынылған адам. Сондықтан бұл еңбекті оқып шығуға кеңес беремін. Енді сіз айтқан цитата бұл қазір өте маңызды болып тұр. Неге? Өйткені бізде мынадай пікір бар. Кеше Самұрық Қазынада байлығымызбен, басқамызбен, халықпен бөлісуіміз мүмкін дегенде де уралап пост жазғандар болды. Жалпы осы оңбаған олигарх байларды жанын шығарып тұрып, қамап мүлкін тартып алып халыққа бөліп беру керек деген пікірлер айтылды. Осындай ойлар көп. Кейде бізде ауқатты адамдарға деген өшпенділіктің де бар екенін көріп қаламыз. Енді Бердяевтің сіз келтірген цитатасын орысша жазылған, мен қазақшалап аударып беруге тырысайын. Былай делінеді. Адамдар табиғатында дейді. Табиғат бойынша жаңағы енді природным смысле дейді ғой енді. Адамдарды тең қылу мүмкін емес дейді. Олар солай жаратылған. Бірақ адамдар теңестіруге болады бір ғана жағдайда. Егер байдың байлығын тартып алатын болсақ, теңдік зорлық-зомбылық қана арқылы орнайды деген пікір айтады. Дұрыс қой. Мен айтып отырған дұрыс, иә? Бай қылу үшін адамдарды
байлардын акчасын тартып алып, кедейлер үлөстүрүп берүүгө сол аркылуу теңестиребиз. Акмак менен акылдуу адамды калай теңестиребиз? Акылдылыктын өтө жакшы касиет эмес экенин далилдөө аркылуу гана дейди. Басымдык эмес экенин. Ия, басымдык эмес экенин аркылуу көрсөтүп теңестиребиз дейди. Бунун баары дурус эмес. Бердиевдин тужумун менен келсемиз, энди калай теңестиребиз коомду? Жалпы коомду теңестирүү миндет эмес. Биз мына кеңестер одагы кезинде қателікті қайтадан қайталап қажет жоқ. Эгалитаризация дейді, эгалитарлық саясат. Асыра сілтеу болмасын, шарты қалмасын деп Алаш өкең айтқан кезде. Бай мен кедейді теңестіру үшін байдың мүлкін тартып алып, кедейді көтеріп, орта деңгейге алып келуге тырысты. Бірақ орта тапты сол бетті қалыптасты ма, қалыптасқан жоқ. Бұл сұрақ. Үштестірді екен бірге. Енді қараңыз, сол кеңестер одағы ыдырағаннан кейін біз тәуелсіздігімізді алдық. Жаңа келдік, жаңа енді экономикамызды көтерейік десек, Москвадан бөлінетін дотация жоқ, қаражат жоқ, ұлттық буржуазия жоқ. Өйткені оны кезінде түгел теңдестіріп тастаған бірдей. Біз енді шетелден инвестиция тарттық, я мысалы. Енді қазіргі жағдайды алып қарасақ, енді ол тарихты айта берсең көп, қазіргі жағдайда азаматтардың ішінде, біздің қазақстандықтардың ішінде барлығы тең болу керек деген сияқты түсінікті ұстанатындар бар. Бұл мен айтар едім, ол популизм. Ондай болмайды және ол болмау керек те. Адамдар шын мәнінде Бердиев айтқандай тең емес, тең бола алмайды да. Тіпті туған адамдардың өзінде біреуінің денсаулығы бар, біреуінің денсаулығы жоқ деген сияқты. Бірақ әлеуметтік мемлекеттің қағидалары негізінде біз әртүрлі әлеуметтік топтарды тағы басқалар мемлекеттің қамқорлығына алуымыз қажет. Оған жағдай жасау керек. Кәмелетке толмағандарды жаңағы қамқорлық жасауымыз керек. Ол өте маңызды. Бірақ оның барлығын жаппай теңдестіру деген сөз емес. Жастарға жағдай жасауымыз керек. Білім алуына, дұрыс сапалы білім алуына, дұрыс жаңа жұмысқа орналасуына, баспанаға қол жеткізуіне деген сияқты. Яғни әлеуметтік жағынан әділдік қағидасы іске асып керек. Біз енді бұл жерде теңдестіруді мүлде айта алмаймыз. Теңдестіру болу керек. Бірақ халықтың әл-ауқатын көтеруге бағытталған нақты адресті жұмыстар жасалу қажет бұл жерде. Және менің ойымша да бәріне бірдей мүмкіндік беруге. Кім пайдалана алды мүмкіндікті? Өсті. Әрине. Сол мүмкіндікті беру керек. Сол мүмкіндікті пайдалануына толықтай жағдай жасау керек. Ертең ол біреудің тістегенінің аузында, ұстағанның қолында кетіп қалмау керек. Және біздің қоғамда біздің өкінішке орай тағы бір басымды қалып тұрған бұқаралық санадағы бір проблема бар. Ауру ол синдром, бинарлық дүниетаным синдромы деп айтамын мен оны. Бинарлық дүниетаным. Бинарлық деп отырғанда екі үшті ойлау. Ақпа, қарама деген сияқты. Біздің қоғам қазір соған қарай көшіп кетті. Мысалы үшін президент қарайды. Президенттің қазіргі жасап жатқан шаралар. Ол дұрыс жасап жатыр ма? Жаңағы Назарбаевтың жүйесін тазалап жатыр ма? Олигархтардың барлығын жаңағы бірыңғай ақшасын тартып алды ма? 100% тартып алу керек деп есептейді бітті. Тазаласа 100% тазалап тастау керек. Ондай болса ол жақсы. Жартылай істесе ол жаман. Яғни ақ пен қара ғана. Жаңағы компромисс жоқ. Иә. Хиджаб кигендерге қатысты. Мынау хиджаб киді деген бір әңгіме болатын болса, ана мектепте хиджабты кіргізбейді десе, мини юбка кигенді неге кіргізесіңдер? Иә. Хиджаб па, мини юбка ма? Ортасында миллион вариант бар. Оны атамайды, екі ұшын ғана қарайды. Мынау не намазхан, не наркоман болу керек дейді. Намазхан болмасаң, наркоман боласың. Сол сияқты. Тағы да екі үшті ойлау. Ортасында миллион вариант бар. Адам болудың жағы, дұрыс жүрудің. Өкінішке орай осындай жағдай бар. Сондықтан жаңа билік келді. Ол бәрін теңдестіріп тастау керек деген, ол тағы да екі үшті ойлаудың жаңа нәтижесі. Бұл жерде критическое мышление емес, сындарлы ойлау, сыни ойлау. Міне осыны дамыту қажет. Әрине, бұл уақытша кезең, халық бұл кезеңнен де өтеді бірте-бірте. Мен ойымша. Жақсы. Түйін болсын. Түйін. Түйін ретінде мен сізге, сіз енді ол азамат танисыз ғой, парақшаңызда бар. Ермек Құрманғали тегінің постына келдім. Е? Досым. Сезіп отыр, досыңыз. Досым мен. Оқсын мынадай пост жазады. Талғат Жақиянов деген досымның дейді. Қараңыздар, құрметті көрі. Мұқият тыңдаңыздар. Талғат Жақиянов деген досымның сәуегейлігін әлі таңғаламын. 2007 жылы Өскеменде жігіттердің бірі отырысында Талғат Қасым Жомарт Тоқаевтың келесі президент болатынын айтты. Тіпті неге олай ойлайтындығын да дәлелдеуге тырысқан дейсің де.
Сол кезде біреуіміз Тасманбетовты, біреуіміз Әлихан Байменовты, Жақияновты болашақ президент ретінде көргіміз келіп, қызыл кеңірдек болып дауласып едік дейді. Бірінші сұрақ қайдан білдіңіз? Екінші сұрақ алда президент сайлау келе жатыр. Кім болады келесі? Алдағы президент сайлауына әзірше біраз уақыт керек сияқты. 2019-да ауысатын билік 2007-де біліп отырсыз. Алдағы бірақ жыл қалды. Ол кезеңде бізде шын айту керек, мына замкнутый круг дейді ғой. Ротация болған кезде де билер чиновниктерге ауысып отырды. Сәйкесінше ол жерде келесі президент сол ортаның ішіне өкілдерінің біреуінен келетіндігі анық болды. Ол бірінші. Яғни ол мына кандидаттардың мына тізімін азайтады айтыр бәрібір, иә, шектеу. А қазір енді жаңа реформалар, жаңа адамдар келеді билікке. Ол жаңа адамдардың, мысалы үшін Еділ Жаңбыршин деген депутатымызды көріп жатырмыз қазір. Өте тамаша бастамалармен шығып жатыр, иә. Сол сияқты жаңа адамдар шығады, жаңа фамилиялар шығады. А енді кезінде ол жаңа сол санаулы адамдардың шеңберінен ішінен нақты кім болатындығына болжам жасауға болды. Оның мүмкіндіктері жоғары. Келесі президент сайлауы дейсіз, алда келе жатқан осы. Бірақ жыл қалды. Одан кейін Тоқаевқа келейік. Тоқаевтың не себепті президент болады деп болжам? Жұмысын таза істеді. Қаржылық қандай да бір махинациялармен аты шыққан жоқ. Жаңағы кең ойлайды, халықаралық деңгейде сыйлы адам, халықтың ішінде де сыйлы. Осы сияқты параметрлер, негізгі параметрлер өзін өзі айқындады. Келесі президент кім болады, айтыңызшы? Айта алмаймын. Бірақ жыл қалды. Тоқаев қала ма, жоқ па орында сіздіңше? Меніңше қалады. Қазір бірақ ол үшін енді тағы бір екі қадам, нақты бір ұтымды қадамдар жасалу керек. Мен ойлаймын қазір біріншіден бұл мынау жаңадан құрылған қор, соның нәтижесі қалай болады, қанша қаражат тартады, шын мәнінде олигархтар жазалана ма? Енді олар толықтай жазалап тастау емес қой, сәйкесінше олардың белгілері жаңағы несін бөлісуін қамтамасыз ету. Екіншісі, саяси реформалар қалай жасалады, соған байланысты. Қазір Нұр Отан тағдыры не болады, мүмкін басқа партия құра ма деген сияқты. Сәйкесінше бұл жерде бұрынғы ескі жүйенің сақталуынан кішкене бір көріністер, тағы басқалар, белгілер қалатын болса халыққа, жаңағы бинарлық дүниетаным бар тағы да, осы негізінде тұрғындардың арасында аса қатты қолдау таппай қалады. Сондықтан алдағы уақытта мынандай нақты қадамдар жасайтын болса, сапалы түрде жасайтын болса, мүмкіндік өте жоғары. Жақсы. Әділ сайлауды жеңуге. Әрине. Жақсы. Рахмет сізге. Құрметті көрермен, ардақты ағайын. Рахмет. Келесі шығарылымда жолыққанша сау болыңыздар. Жақсы сұрақтар болды.